Так, жігіттер, вашеге ассалаумалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Қалпақ сыйла, Аличар Жиенбаев атушы бірінші. Да, саған алтын медал. Қалайсыздар, жігіттер, ассалаумалейкум, адам денсаулық тенің жақсы. Алейкум ассалам. Жігіттер, баршаға ассалаумалейкум, енді келіп отқан. Так, бүгін ертелі бастадық. Голдстар Гейминг, Абдықалай. Жағдай денсаулық жақсы ма, стрим көмет. Бала кірді ма? Рахмет. Айбек. Да, қалпақ сыйла, жігіттер. Так, тоқтатпаймыз. Через уже 1К-ға жақын қалдық. Да, бірінші К-лар. Ода қалысы жақынарда болып қалады. Кеттік, қалпақ сыйла, жігіттер. Файт көреміз ба, жігіттер? Именно файт көреміз ба деп ем. Бір командалар тайын ба? Хотел екеге көріп болу. Так, жігіттер, қалпақ сыйла. Ассалаумалейкум, алейкум ассалам. Так, өзім атыңым қалпақ сыйла екен. Душе, Boom TV. Окей. Так. Жігіттер, азғанда файт көреміз бе? Командаға қарсы. Көрек, қызық. Так. Прак дейді. Жазып отпен, guys. Так, жігіттер, Прак 9-а дегенмен файт көреміз ба деп ем. Тайын команда бар ма?
Өзімнің аккаунт. Жара визит тастайтын тез, иә? Оған не бір кітте файт көрек, қызық көрек, иә? Бірақ 9-да оған не бір 2-2 или 3-3 или 4-4 дегендей жігітлер. Yaxшы. Жігіттер уже файт көреміз. Прак мойма, прак 9-да ғой жігіттер. Сол кіттеге файт көрем, қызық көрем. Өзің звук батыр, звук бар ғой. Так. Мен Нұрөзем толып отыр ғой. Жігіттер 13-те ойын көрек, ә? Инсколден, Едіге, Сака, солар қарса 13 игроклары. Аз прак 9-да жігіттер. Дайын отырамыз. Team match, let's go.
Так, жігіттер, біріне бір жіберейік пе? Мен шашымды әперейін бе? Әперіп тастаймын. Так, жігіттер, уже файт басталды. Мынандай қылып тастаймын. Ойыншы командасы жігіттер, білесіздер, бізге белгілі Исаак, Едіге, Голден. Құрама команда бұлар жігіттер. Да, Мерси, Кензо, Шутник. Шутник емес, Симпл. Да, жігіттер күштер тең. Көп тұрпас. Так. Қалай бір-бірін түсінсе алады. Алтыға 8, қазірде ойыншы алдында. Так. Тең. Жігіттер, 13-ке қарсы команда бар ма? Кім ойнайды? Как болады? С вами командаң бар ма? КП, Kings Power'ден бар ма? Сразу даярлап қоясыздар жігіттер. Тез бір файт көреміз. Қайсы команда тайын болса 13-ке қарсы. Так. Жігіттер, тегі бірдей болған командалар сыйлаймын жігіттер. Ассаламалейкум, брат, уалейкум ассалам, жігіттер, ендегі отқан башыға ассаламалейкум. Так, бізде Голден, сесі групп бар, қарапайым қарекен групп бар жігіттер. Қарсы 13 групптары. Так, Кензо. Қандай дивизиялар. КП бар, КП көрек қана жігіттер, КП. Kings Power групп бар, 2 мен. Барсың ба? Так, Кензо против Едіге. Қалай? Движение, проекция. Топ игроклар. Голден амде. Да, Голденді көреміз ойын. Келер сан тең. Дегенмен Мерси бұл жақта қалдыға. Еще Simple. Так. Бармен Глаб тезде мажит ертеңге болды. Тегі бірдей болса жігіттері ертерек болса, как ертерек мынандай қылып көрсетеміз. Бізде Сак, Simple, Мерси бұл жақта. Мерсидің көреміз. Группларымыз. Қазірде Голден 9 килл. Бұдан кейін жігіттер қайсы команда тайын бізде. Бір команда ойыншы группларына қарсы. Так, Голден. Так, жігіттер күштер тең, 26-ға 26. Кензо. Жігіттер арқандай командаларымызға қарсы да жігіттер. Тек арена ма бұл? Бүгін арена емес, Праг 9-да жігіттер. Сылсап таян. Көрек қана жағы. Теглеріңіз бірдей болса. Хотя YouTube бәріңіз YouTube болса ем. Жігіттер, КП болса ем барлығы. Kings болса ем. Қанеки 4-4 болса ем. Так.
Жақсы, едігеден. Голден 11 килл. Жігіттер киллер ешқайсы қал соққан жоқ бір-бірімен. Күштер тең астында. 31-ге 31 жігіттер. Ешқайсы ұтылғысы кеп тұрған жоқ. Бір-біріне үркіп тұрған жоқ жігіттеріміз. Уа, қандай реакциялар. Голден. Be careful. You're losing the Ашық game. қалдыруға болмайды олай. Сақ. XS игрока. Кензо. 36 жігіттер. 2 шөт алды кетіп қалды. 13 күлкері. 37. Бермей көрек қой. 36-37. Жетіп алған фолның уақыт бар бізде. Асықпау керек. Бар шот. Қалай жайласқан игроклар. Бәрі тактичный. Да, едігеден. Да, Кензо уже. 37-ге 38 жетір. 38-ге 38. Жетіп алды. 38-ге 39. 39 жігіттер. Ойын ақырына шегем. Күштер тең астында барды. Аха, Голден. Red team Жігіттер victory. 39-ға 40. Да. Так, жігіттер қызық болды. 39-ға 40. XS игрока, қарапайым қарекен игрок едіге. Инс игрока 14 киллмен. Сак 15 килл, Голден 14, едіге 10 килл, Simple 17, Мерси. Так, 10 игроклар бұлар. Simple, Мерси, Кензо 9, 13. Мерси 14, Simple 17, жігіттер 39-ға 40. Қызық болды. Дегенмен жігіттер, келесі файт көреміз бе? Қайсы команда? Квами, басаң тезірек кел. Уақыт жібермек. Молодец, ақырында ешкім тұрады жігіттеріміз. Және бір команда бар болса, яқсы ола болмайды. Барлық игрокларды қаратып отыра алмаймыз, жігіттер. Еще прогалды қол қыздыру.
Так, жігіттер, трак бастай қояйық, иә? М416 ойнасақ та бір арқай ойнаймыз. Ұлыбек Кеңесбаев, Ерангелді, Ерангел жігіттер. Саяқ зор бар еді. Аха, арқай атсамыз сүрімнен кейін. Сүрімнен бөлек, яқ 4 карты. Шығар жаңалық 45 ба. Жаңалық. Мұне ғой жаңалық жігіттер аз ғана файт көрсеттім сіздерге балардан. ТДМ көрсеттім, ТДМ ойнады балар. Тұрған жерін беріп қойды ауа. Жігіттер, Ерангелге қалай? Тайымыз ба? Кеттік бе? Пrak кеттік бе? Кім кеттің озан? Қай жеміне? Так. Первый. Так. Жігіттер, кеттік Пракқа вызывайық. Практа бүгін ертерек. Практа көрсетсіріп күшілеріңізді, ойларыңызды. Так, уже готов. Все. Әмес атайын. 9:00 сағат. Лоби бар, бро. Менде керек болса, ашпай тұраман керек болса айтып. Яш, арқайын. Бұған дейін елек бар ғой. Или корейский аккаунт алайын деп тұрпыз. Турнирский. Так, ID пароль келу керек. Кеттік жігіттер, лайкларды үйіп жасайық. Азаммен, ә? Бұл дайын болсаңлар жігіттер, дайын болсаңызлар. Мен де дайынмын. Так. Жігіттер аза ID пароль келу керек, күтіп отпан. Жігіттер кеттік. Easy, қазір ID пароль тасталады жігіттер, оған дейін. Лайкларды 50-ге жеткет жасайық. Так, бізде ID пароль келді. Қалай, рибай, жақсы. Қалайсың, жасик? Бірінші ойын. Жігіттер ID пароль жасап бұран. Жігіттер тез кірмесеңіздер, оңда қиын, прагымызда тез толып қалады. Кеттік, ID пароль иманы YouTube'ға тасталынды. Телеграмға сәл кешеп тастаймыз.
Кеттік. Так. Так бізде. Так жігіттер easy топтасаймыз. Да, села қарайын жігіттер. Төмендегі командалар жігіттер бәрін көрсетеміз. Қарапайым қарайын жайласқан. Екінші слотта. Так, үшінші слотта ВСФ, Турамбойс бар. VIP бар, жігіттер VIP Full. Эксклюзив кірген. Және де King's Power бар. Часикта ВСФ 13 бізде. 13 групплары. Инс, Аурифори, Мистер Террорда, групплан сипқара. Тема of Hunters бар. КК 515 RX 500. Және де IDR командасы. Тем бұл КР Қарақалпақ. Deadly Squads. Мистер. Так, жігіттер, оғырақ аватар қойдыңдар. Аватар қойғанда тегі жоқ, тегі барда аватар күш жоқ. Да, аватар қойдыңыз жігіттер. Да, акс ба. Села қаракен. Да, села жігіттер. Төмендегі команда бәрін көреміз. Жігіттер, рейд башаршымақ. Рахмет, Цеза душе. Жігіттер, ендіге өткен баршыға ассаламу алейкум. Қолап отырамыз. Жігіттер, игрокаларымызда. Уже 92 игрок. Бізде уақыт уже уақытқа қарамаймыз. Бізде толығы жақын. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Акс кел. Қалайсың? Жігіттер тек жазап командамызда бірде қылып, Сұлы боп. Ойын көрсетек. Иманда бір қарап тұрып сізде танысын.
қандай команда екен. Турнир ойнасар, сол кезде тану керек жігіттер. Уақыт өтеді, бәршіңізден таниды, біліп қойыңыз. Бәршіңізден қолдаймыз. Мына каналымызда YouTube Қарапап кейбір еркаларын қолдау үшін ашылған. Ешкімді кек етілмейді жігіттер. Толады, ойын басталады. 100 болды ма бастан кетеді жігіттер. 101-ші игрокты күтіп отыра алмаймыз ғой. Аяққа жайластырамыз оны. Кеттігі баршыға. Үміт жігіттер, жақсы ойын көрсетуін баршыңызға несіп етсін. Так, өзі. 21. Дейміз. NG командамыздан. Так. Кіралмайғалар бар ма жігіттер? Так, все. Егер пышақты жақтырмайсаң. Жақтырмаймын дедім бе? Рези бе? Кім ол? Өзе. Қарапайым қарекенді рука.
Memento mori, bro. Так. Бес. 13-ші слот иелері hamda 5-ші слот иелері эксклюзив Hugo. Өзіңіз жаруда. Так. Өзбекстан ватаным ана деген связь был. Так. Казах. Түсті. Так, дальше сразу. Так, бізде қайсы командарымыз бар. CJ ұрқлары файтқа кірісуде. Аха. Біз табылмайықпыз. Оларда VSF, Акс Каплан. Не жағдай бұл жақта? Акс командасы Rampage, Макака, Бека, Каплан. Каплан да өзгертеді жақында. Акс командасы күтіп алсаңыздар болады. 13 ұрғыларына қарсы жаңа файт көрдік қой. Дегенмен бір өзі Мерси қалды осы жерде. Simple Kansas шотник қазірде минус. Так, бір өзі Скотқа қарсы. Және де қай жақта бар файтлар. Ярекс 515. Так, жігіттер амыз. А, 515. Конрад Кланс, Дракула, Аура, Фари. Бізде жақсы. Нәтиже көріңізге болады. Ярик Станжер, бұл жақта Ильхам файт көрсетіп отырыпты. Қай жерде? Да, Сияза Толстымға файтларды. Ильхам, Варсымакар, Заксой. Топ күтеміз бұлардың да талабалардың бірі. Так, жерде Комчик. ИРК өзінің орнында. Инс командасы. Қарақалпақ күтіп алуға болады. Бір өзі қалған. Butcher Warlord, Халиан и Space Warlord командаласлары. Қарақалпақ деген игрок емес. Полный республиканы өзінің атын жазып алған. Так. Қаққа кеттің? Мен сені файт көреміз деп отырмын ғой. Қарақалпақ. Да, Солник, 3 команда. Ол жерде 23, 6, 9. Hamda 25. Да. Даник Про. Крезиба. Что там? Ішің пісіп отыру деймен, ә? Крези. Так, Хомщик. Хомщик бізде. Да, самды КР Қарақалпақ. Хомщик, GTM игрока бұл жерде. Не істей алады? Одасып болсақ. Файтқа толықтай кірісемейді. Как, Миро? Так, Хомщик. Кәр хулиган игрокын нокла алды. Так, бізде НДС. Так, және келесі нок. Сани Самес. Так, жоғалтылыстар бар. Командада да. Хомщик не істейді. Да, бұл жақта келін алуда, ал Самес бұл жақта келін алуда.
бізде. Так, бізде жабылды. Компчиктан минус сквад. Да, жігіттер? Бұлай жауып жібереді деп ойламадық. TRX, Closer, Кудияр, Бигбой, VIP кланы. VIP қалың көл. Инс игруклары. Едіге, қарапайым қарың игрук бұл жерде. Бека, Golden, Нукус. Әмде бізде. Так, киллдер саны уже команда есабында 4 килл. Файтқа көреміз бе? Да, Цеза бірдеңе бүлдіруге барады. Так, килл алуға. Килл керек бізге. Да, пинг жақсы сайды юлдарымызда. Ярко көрсетсе, брат. Ярко ардайым еле. Брат, файт бұл қарекет көрген жоқ. Ордан жігіттер міне ярко қозғалған жоқ еле. Так, Тему Фантер сигурлары. Килл керек бұларға. Кім береді килл? Ешкім. Кімді килл іздейді бұл жерде? Он сатылықша ешкім беріп қоймайды. Ласхера, нонейм Джага. Да. Голден. Инс игрока. Стрим Гомета, рахмет, крезиба. Так. Так, бізде. Акса көрсетпеймін. Крезиба. Инс. Инс игруклары. Капитан Назарбаев әнде мистер игрукал Леон. Бұл жерде көрдік комшикті қалай ойнайтын. Тему Фантерс. Ешкім жоқ деп айтып келдіңіз бе, түсінбедім. Және починкеге келдіңдер ба? Так, да. Группарымыз. Смокер. Да, YouTube связа. Omid брат, Аслан Жемұратов адушы, әжігілер, марсиге. Ассаламу алейкум, енді кіріп отқан. Да, қолап кетеміз игрокаларымызда. Тема Фантер игрока Цеза. Жігіттер, изи бүгін қолап, бүгін пары күніндегіден де асырып тосаймыз қолаулар жігіттер. Өсеміз. SSR Baby. Брат, қашаннан бері стрим класс. Акскел. Брайма, вегетейма. Ортада 20 күнде стрим қымады. Қайсы солмен 2 ай. Жігіттер. Инс капитан бұд көреміз қазір. Кім бұд екен. SSR Baby. Лавли Нок. Бұл жерден Инс командасы игрокалары. Файтқа кіріскен. Моменті Мори. Едіге. Өзбекстан ватаныман деген сөз болып тұр. Бұл жерде ешкім жоқ. Тему Фантерс ал. Смокер. Рахам. Да, коктейл. Шукелді. Егер мен нормальный адам болғанда жауатын едім ғым жекте саласа емеспін, да?
Да, жабылды. Тема фантазия ұлттар дәріпімен. Так, еларсан ойынша 7 кел. Да, бұнда игрокlarımızды берді. Инс командасы игрокlarında да бар, сол орақым кел. Так, келесі файт. Тема Тем қарекен. Әмде ВСФ игроклары. VIP бар, Инс бар бұл жерге жақын. Акс игроклары бар. 3 Қарақалпақтан командасы бар. Құда қаласа Қарақалпақтар топ бермейді. Бүгін Қарақалпақтың олар финалда ойнайды. Турнирда болды. Ойнай қойсын. Так. Друзья. Процентне қашан төмен көреміз ода қалесе. Жігіттер аз ғана қалды. Үмітен мекен жігіттер Үміт Өзбекші студия. Так, осы игрокları. Game of Hunters, және келесі Аура. Да, енді сені қарғайды. Сіз енді өлдің сен. Кәптің бәрін естісің енді. Ал, келесі игроклар. Фари. Кланс игрок, Террор. Так, Фарида қалысы. Бар. Так, қалыспайды. Файтқа өздері келді. Тез бұл жерде өліп бермесең. Қадалмай. Минус. Теза кетті ғой деймін. Да. Қарақалпақ. Так. Бізде келесі файт. Өзбекстанның теміржолы. Так, жігіттерімізден. Кеттік жігіттер қолдап кетеміз игрокларымызда. Бұл өзіміздің игрок бәрі. Каплан. Акс. Командасы әрбір қайсында бір келдің. Команда есебінде 4 кел. Қарақалпақ. GTM игрокамда VIP. Так, бізде.
Так, Ильхамды көрсетің, қазір көреміз. Ильхам, қайсы Ильхам? Мен аты фамилиясын ақтан білемін, жігіттер. Жасур Жұмабаев. Так, бізде ВСФ, Kings Power. Аха, VIP. Игрока, да, Kings Power. Игрока да бар. ВСФ, Kings Power, қысқасы. Жігіттер. Так, шайықтан движение жақсы. Кетті. Көрем жігіттер. Игроклар да кіріп келді, яқ. X-Power. Да, бұл жерде VIP-ның игроклары біреу бар. X7 болды, көреміз. ВСФ, ВСФ, весь Kings Power. Акспека бұл жақта. Да, біздерге файт керек жігіттер. Аха, Кераза кіру керек. Мені ұнайды. Ассалаумалейкум. Пинг телефонға байланысы бар ма? Или интернет жақсы болу керек па? Біз көреміз. Азы үлкен болу керек. Главный. Амезетқа байланысы бар. Так. Жақсы. Так, гранатамен. Ал. Келесі Керазыдан. Ал, Рамзес бұл жақта. Муак, жасик. Ал. Керазанды шекарып тұрмау керек. Минус. Ал. DNX. Крока скилл. Цеза көрсетінің. Цезаны көрем жігіттер. Так, мұнда игрокларымыз. Таймофан терсі. VIP бар бұл жақта. Ярка. Так, ВСФ, ярко игроклара. DNX деген жігіттер. Вообще далеко, вообще басы жақта. VIP. VIP Closer, VIP TRX. Big Boy. Таза игроклар ұқсайды. VIP планы игроклары. Не ноить. Да, Kings Power игрока. DNX Scale. Жәрдем беру дегенмен Pink. Так, өзі ойында жоқ. Жігіттер, осындай мамаң шақырып қалды мүмкін. Тезірек қолап лайк басуды ұмытып кетпеңіз жігіттер. Азу 10 нормальный, бірақ Pink 152. Онды связан төмен. Жаңағыдай VPN өшіріп қойыңдар жігіттер, VPN қоспен. Так, бізде файт Каракалпак игрокымыздан. Да, инс игроклары вечно сондай ойынның ортасынан кіріп келеді. Ойынға жаңа түсіп кетқандай. Киломен қосып. Кило қосып көрдік оларға. Ортасынан түсті ойынның. Инс игроклар жігіттер. Так, CG. Ал файттың көкесі жігіттер бізден. Қолап қотылып отыр сізден жігіттер. Так. CG. Ал. Хомчиктен. Каракалпактен игрокымыздың. Хомчик қайда? Толсан бесела, да? Толсан бесела. CG Oxygen. Ага. Яркие игроклары. Enigma. Да, ярко минус. Аз бұл жерде жігіттер. CG, аспайт көрсетті. Дегенмен инс командасы да кеп қалды. Көрдік па аспанның келген. Өздер аспанға кеп қалмаса. Бека! Комчика, зажимер. Бір өзі болса, қайт отқан жоқ. 11 килл. 7 игрока.
Да, көрдіңдер жігіттер, ойынға түсірбестен бір минус сквад көпшіктен. Бізде нокада бар, және киллерін асыруға әрекет етіп атып деп отырмыз. 11 килл. Біздің топовый игрокlarımыздың бірі. Бір өзі. Да. Так, бізде. Так, жігіттер кеттік. GTM игрока комшик қиналып отқан көрдік. Демов Hunters бар, Инс бар. Бұл жақта VIP, еркінің қандай жол кеткен көрдік. Инс Golden. Лобби, қайырлайсыздар, қандай жақсы, шүкір, қалайсыздар жігіттер. Онсыздар ма, юслый ма, юслый емес. Мені қойып атқан жоқпыз, ештеңе. CG. GTM игрока, әмде Инс игроклары зона кіруде. CG игрока да кіруде. Дегенмен алдымнан GTM комшикті алдан игроклар шығып қалды. Бұл бір өзі, 13 килл қазірде. Теза көрсетің, Теза жүріпті еле командасы қызық файт көрсетіміз керек жігіттер. Файт көрсетеміз паршенінде. Ал едіге не істейді? Да, кіріп баруда болды. Да. Жоқ. Ал хомщик. О! Фулл сквадқа қарсы, қазірде Инс игрокына қарсы. Хомщик GTM игрока. Так. Киллар саны 13. Ең көп килл осыған тиісті осы игрокымызға жігіттер. Қолап отырсаңыздар болды. Да, мод. Балық ордап болуына сәл қалды жігіттеріміз. Так, мызе. Да, жігіттер қарбасыла кеттік. VIP, Инс. Демов Hunters. Заксой не істейді. Да, Инс юкларына қарсы. Ютуберлерді бар бұл жерде. Бар свага. Да. Келді болады. Да. Теза. Да, ода қиын. Заксойда 5 килл. Команда самда жігіттерімізде 11 килл. VIP. Ол қапталдан кіріп керуде. VIP. Ортада Инс командасы әмде Демов Hunters. Ал жоғардан фул көрінеді. Демов Hunters жүгіргенде. Инс Golden'да қандай реакция? Варсмекер. Нуақ. Варсмекер нок. Заксой. Осы жақты
Тема Пантерс 3. Нок бар. Инсте 2 нок дегенмен біреу минус. Ал 7-ге қалды. Командаласын құтқара аламай. Яқ. Файтқа кірісу керек. Ответ беру керек игроктарымыз. Ал Нукус игрокымызда бар екен инсте. Қазірде. Ал игроктарымыз. Түсіріп қалды. 7-ге. Қарапайым игроктар. Ал бұл жақтан Тема Пантерс игроктарды қарап тұрып атқан жоқ. Нок. Келесі нок. Тұндырмастан келларды көрдік. Минус қалалды. Қашу керек. Қандай инсы игроктарға. Және де өзі де нок. Қиын жағдай. Минус голден. Так. Так, бізде Өлхам, Заксой. Да, келлер саны оғадан. Едіге тұра алған. Да, енді көрсетемен еді. Игрокымыз 8 кел. Бұл игрокымызда Қолдалы қомшекте көрдік 13 кел. Өліп кетті. Минус. Ответ. Камбек едігіде. Екі команда. Заксой. Едігіде 10 кел. Заксойда 7 кел. Ойнақыда шеген неболарын көреміз. Қалиға адам күрі бола ма? Қалиға адам күрі болады жігіттер. Қарапайымыз көтеріп так. Инс командасынан топ-1. Жігіттер. Нукос. Инс қарапайым қарапайым. Едігеден 10 кел. Голден 3 кел. Бекадан 1 кел. Да. Жігіттеріміз. Нок болып қаралып еді. Игроктарымыз. Әмде екінші орында. Диамоқан Заксойға малады. Флота жетіп. Жақсылығына көрсетті. Игроктарымызда қинап қойды. Командамызда ютубер Цеза, контент микр бар. Әмде Заксой. Өлхам, әмде бар Смокер. Жігітте бәрі де бұл жерде. Бәрі Тема Пантерс игроклары. Ютуберлер бар. Инс Голден, Лас Херо. 3 кел. 3-ші орында. 4-ші орында игрокларымыз. VIP. 2 келмен. Келдер оғадағаз. VIP. Таза игрок ұқсайды. Так, CG. 5-ші орында. 7 кел. Так. Бізде көреміз. CG 7 кел. 5-ші орында. YouTube сектор. Twiz. Әмде Oxygen. Керкарылпақ. MVP. Әмде Хомчик. Вистер. Мистер, да? Хомчиктен көрдік жігіттер 13 кел. Қандай түсі сала. Ясная полинада қандай сквад жоғаларын көрдік. Смело. Easy жоп тұсады ғой жігіттен игрокымыз. Қорыққанда жоқ. Ешқандай. Kings Power игрок. Ерпа. DNX Skill. VIP Рамзис. Әмде Kings Power игрока Неноид. Бұлардан 4 кел. Команда самында Kings Power'дың RK игроклары. Бұл RK жігіттер. Сәл қайтта RK деген RK болып игрокларымыздан. Иско, Enigma, Hiroshima. Әмде Нукус. Бұлардан команда самында 3 кел. Каркалпак, Butcher Warlord, Space Warlord, Калиан бір вистер. Как келер сан 0. 9-ші орында.
10 орынымызда ВСФ игрокları 5 kill команда сабында Жасик, Буакер, Аза, Шех. Акси игрокları Макака, Бека, Рэмпейдж, Каплан, киллер жақсы. 11 орын болса ем как команда сабында 6 kill. Болады. Ассалаумағалейкум, алейкумассалам. Баста болып кеттім. Ничего, жігіттер. Қарбасқала жігіттер. Кетті қолдап отырамыз, изи. Кейінгі ойынға таймыз ба жігіттер? Так. Жігіттер ешқанша өзіміз айтып мақтанбаймыз, өзімізді қолдаймыз жігіттер. Игрокларымызды сен де маған ұқсап өліп кетсең ғой. Ничего жігіттер, бірде өлеміз, бірде ойыным шашылады. Так. Так, келесі XS 14, Sigma, Samurai, Юко, как бұларда 0 kill, 13 орында Кумрат Кланс игрока, Фари, Аура, Бойка. Так, 4 kill. Зарвайф и Мистер Инс, Андрей Хуго, как бұларда 0 kill. Элдой, Беби, Лавли, как өзім бір қылама сені манера, 15 орында как 0 kill. Да, сен да Драко, Дауран, Мамета Мори как команда сабында 3 kill. Нонейм. Да, Нонейм деген кланда пайда болыпты. Так, бізде ютуберлер Даник Про, Бекзат PUBG, Ютуб Самурай, Идар. Ну, так, тем қарик, так, ярко қылпақты сәміз как туткал. Жігіттер, 10 жігіттер бар ол жақта, 23 орында, 515-лерді, 21 орында жігіттер, масы қарапайым қарекен 24 орында. Да, менің кланым. 3 kill. Мкес, Хожа, қарапайым қарекен, так, 1 kill. Жігіттер, келесі ойын. Таймыз ба? Короче, так. Телеграмда паңғылар аузан шабыла ма, жігіттер? Да, бізде Хомщик 13 киллмен ең көп килл қылған игрок емес. Да, персонажға
қарағанда бұл персонажға қарап шешесіздер ме жігіттер? Bir қарап тұрып, не болды болса кейін кардан жігіттер? Да. Алып сепеш жігіттер, зерттеу программа бар ма? Қатырмайды кетте болса да. GFX тастап беремін, Олбек Кингспайв платный. Так, қолқарпақ сыйла жігіттер, қарпақ сыйла. Исын Сабыров. Кеттік, комшик. Бұл жерде ең көп қиылған игрок 13. Одан кейін 11 меді, 10 меді. Қарапайым хайкинг игрокі 7-ге қылалды. Инс командасы. Топ-1 жігіттер. 14 килл. Есабында 95 сыйла. Көреміз, 95 игроклары. Жігіттер. Так. Ойбай, құнды ютубер қандай хабарлар айта бересіздер? Балалар қуатлан шеп жүрмең, жақында 2 бала өлді қуатлан шеп өлген. Ай. Яқ, қатырын қарағанда емес, Wi-Fi-дің кодын көпшілік біледі. Қазір өзгеріп тастаймын. И одан кейін кайфовый етіп ойнаймыз. Расы жігіттер, қазір өзгеріп тастаймын. Дегенмен екінші ойынға таймыз ба, ID пароль келді. Кеттік жігіттер, тоқтаусыз лайклар басып түссек. Мен уже ID пароль тасып жақпан, 80 лайк жігіттер, easy кеттік. Бәріміздің қолымыздан келеді. Екінші ойын. Уже мен жігіттер, ID пароль сұлулап жазып сіздерге. Екінші ойын. Сразу уақыт өткізбейміз, жібереміз жігіттер. Кеттік, 80 лайк easy. Қаралпақ игрокларын жігіттер қолауымыз үшін. Елді рекомендацияға шығымыз үшін жігіттер топ-1 да. Топ-1. Көреміз бі сізді? Так, жігіттер 22-0. 0-2-1. Жігіттер кеттік. Easy. Сезада контент мейкерімізді бар жігіттер бұл жерде. Не бір контент мейкерлерімізді бар. Бәрін қолап отырамыз. Кеттік. 2 лайк қалды. Старт. Карта. Мирамар. Басқа база қосаң, мен оны разработчиктерге айт. Мен ондай нем жоқ, оқуым жоқ. Да, кеттік, уже 80 лайк болды. Мен как тастадым ғой. Жігіттер, екінші карта Мирамар. Кеттік. Рейд ба? Жігіттер, ID пароль тасталынды. Кеттік, кіреміз. Мирамар боқпоңзат ол қадыр. Алло. Жігіттер, тез кіреміз. Так, жігіттер. Кеттік. Мирамар. Ой, Қадыр Аймұратов. Есес кіріп қалмасаң, одан да қап қоясаң қазір. 57. Уже 71 игрок бізде.
Ой! Наблюдение, не істеп жүрсің шырауыт. Да, уже. Наблюдение өтмей жітір. Кеттік изи. Келесі ойын. Екінші ойын жігітлер бізде. Күндегіден де шаққалырақ боламыз, қолаймыз игроктарымызды. Так, жігіттер 94 игрок. Хомчик, да, Хомчик сыйла. Хомчик өзің бе? Қалайсың? Хомчик аяп тастадың ғой. Эмуляторсан ба? Да, 97, 98. Біздер бастансақ кеттік жігіттер. Так, көруіміз керек оңғадай. Тоқсан сегіз. Да, жігіттер толып қалса басылып кете береді бізде. Жігіттер. Кеттік. Басанды ма да басанды. Так, бізде екінші карта Мирамар. Давид Геймер, кто там? Басын көрсіп қалдым да. Қалайсыңдар жігіттер? Жақсы, Гүлсәнем Сулайманова. Оның не туралы анекдот естіңіз ба бірау? Яқ. Сіздер білесіздер. Неған суда олмай өліп қойған ба?
бізде. Так, жігіттер, ерте бастап жібермейміз. Уақытқа сенбең, уақыт просто так қойылады. Дегенмен тез толып қалады жігіттер бізде. Так, олша. Бізде. Файтлар қайырды. 12 ұлықтары және ме 13 не өп кетті жігіттер. Кензо. Simple. Так, Кензодан. Минус. Кензо деген жақымыз 13 командасында жігіттер қазірде бір минус бар. USS Министер. ВСФ King. Так, 95 игрока. King. Так, CG игрока. Нок. 95 игрока. Кераза. Инес Голден. Бұл жақта ютуберлер. USS Министер. 13 игроклары. Жайлып келуде. King өзі. Командаласыз Мистер жәрдемге келуде. Келудері келді жатыр қаншада көп. Так, бізде. Так, бізде. 95 игрока. King. Және де Керасат. King келуде. Қандай Асат, да, Аза, қашуда. Аза. Голен. Жап, абай бар. Так, жігіттер, брат, КС Макс бар ма? Білмеймін, айып берген. Көреміз қазір. Қазірде 89 жігіт бар, бәрінде файт болатырыпты. Так, антауып беру, оғада қиян, сразу. Ешқандай кезімсегі ойын болатын жігіттер. Сонша цифрлар бар, соң ішінен айтылған цифрларды ізбей ұстау керек қой бәрін екі көрсетіп. Как сондай маған ойын қызық қиын болатырыпты. Эксклюзив игрока косой. Бір өзі қалып атырыпты дегенмен эксклюзивтің абыройын көтере ме или түсіре ме? Так, электроника ваш смокер. Файт, жігіттерімізден. Выдыхам. CG. Не өліп кеттің, жігіттер? Сіз арастан өліп кеттің бе? Мерси. CG. Инкес Пабло. Жігіттер кеттік. Ези қолап кетеміз игрокларымызды. Красавчик Кора вообще не улетит, білмейді екенсің. Үлгер алмайпан. YouTube депо. Өзбекстан интернете Мура.
Бірінші сен стрим ет, көрейік қане, красавчик. Да, өзімді еле фул дәрежеге жетпегенімді білемен. Ойлы өзімді толық жетіліскен стример деп те айта алмаймын. Әрекет етіп отқан заты өсі бар жігіттерімізден де, өзімізден де. Так, мерси, Simple, 10 жылқылары, әмде. Ол жақты, Депо, ютубер. Контент мейкерлеріміз. Crazy Max, да, жігіттер Crazy Max ба? Кес Max емес, жігіттер бұл. Әмде Мура. Так, бізде Кес Max бар, да, зорға таудың айып берген. Инкес Дима. Жігіттеріміз. Сөйтер азы файт болып тұрған кезде. Топ тұрған уақытта. Текстура бойынша. Так, 2 минутқа да, жігіттер, чуть-чуть. Өзі. Чуть-чуть. Ау. Ауа. Так, бізде.
Так, жігіттер, бәрі сазғанда интернетпен байланысты проблемалар. Уже скорость ешқандай не болмайды. Ойынлар Славиға не болып баратыр ойын жоқ. Дәуран Ешмұратов көреміз. Олар Слави деп бастар ма? Келің, бұраклардан ойнақ жігіттер. Шамаңыз көріңе одан кейін айтың. Бізде игрокламыздың бәрі топ. 17 команда 47 игрок бізде. Қазірде Фосафа игроклары. Так. Жасик. Жігіттер, әмесі саз болды. Кетіп қолдаймыз. Фосафа игрока Жасик. Книга. Яркие игроклары. Бек. НКС. Önde. Да, Жасиктен. Көрітіне қойғанға айтып атырмам ғой. Көрсетпе. Болды, Дәурен Ешмұратов. Төлмеу прак, Нұрсұлтан. Так, КС Макс бар ма? Аз көреміз. Ойнағанлар зор кәп жоқта. Дәурен Ешмұратов. Да, солай қолдап отырсаңыздар. Балаларды қомып қалады, көреді келіп. Көріп отырыпты. Сіздерді қоласаңыздар, ертең оларды сіздерді қолайды жігіттер. Да, ондай. Әзілден бастап қолап кетейік игрокlarымызды. Да, Голден едіге, Нокос. Алдың ойынымызда осы игрокlarдан көрдік келлер жігіттер. Едігеден көрдік 10 килл. Так, ютубер Лизо, мен Мирон, Ласхера. Так, Надас, мистер игрока. Так, бізде бұл жақта SCG жақын екен. Алып бері көретеміз. Жігіттер, міне интернет сразу тартасташ. Жігіттер, да, Wi-Fi-ға көп адам жалған ойды. Чисто, жігіттер, бәрін тазалып тастадық. Только сіздер үшін иманына. Так, NFC қосып жатыр. Инс капитан. Қалай, жігіттер, ойнағанларға зор көп жоқта. Рахмет, Дәуран Ешмұратов. Жігіттер, кеттік қолап отырамыз игрокlarымызды. Бізде Инс капитан, Инс игрока. Және де Высов игрока Жасик. Да, Ярка. Бас Хиросима, Иско. Так, Бек игрокалары. Виз. Және де бұл жақта Диас, Санисамес, Зеро. Саке. Так, және де 13 игроклары. Да, құр тұрмаған болса керек. Мен де қызғандым едім. Таудым, енді күнде көремін. Жігіттер, көмет. Дәурен Ешмұратов атушы, рахмет. Да, қуанып қалды. Кер, арқан ойнайбар. Ойна өзіңді. Көр, күшіңді сынап көр. Достық ретінде сынаймыз күшлерімізді. Так, гәп жоқ, Қаралпақта да командалар бар екен ғой. Да, бар, шылақ жігіттер. Вообще так много. Мен де өзімше жігіттер ешқандай ешақтан қоспаймын. Мен списігімде бір 47 ма или 48 ба команда бар Қаралпақстанда жігіттер. Именно Қаралпақстан команда емес деп таныла алмайтын командаларым бар. Өздері біледі. Именно стримнан көреді. Именно соларды есепке алмағанымда емес деп есепке алмайтын командам да бар. Оларды есепке алмағанда 47-48 өзімнің списігімде командам бар. Бәрін көтереміз. Турнир қыламыз. Аз ғана қалып тұрыпты. Кас Макс, міне жігіттер. Да, сорап отқалар. Кас PUBG. Да, мұнда ғой сен жораң ба, ағаң ба, інің бе. Да, туысқаның. Короче, фанат болсаң, фанатсаң.
Так, КС Макс, сене үміті бар. Да, қолдау керек. Да, друзьяға қоссаңыз зор бар еді. Да, Доран Ешмұратов. Да, друзьяға да қоссамыз ғой. На душе. Рахмет. Так, так, инс игроклары қазірде минус. Жігіттер, топ 1 алған игрокларымыз. Минус қазірде алдың ойынымызда. Жігіттер айтты қояды, как бірде бұлай. Бірде топ аласа жігіттер. Асфалтта толып отсаңыздар болады жігіттер. Че там, брат, жоқ болып кеттің ғой. Просто так. Біздер қашан болды ғой, еще камбэк қылып бастап жібергенімізге. Еще статистикаларды бұзып тастаймыз ғой. Жігіттер кеттік біргеміз. Үміт стримге жақында. Бірка боласаң, да? Қақтан бір қойдың. Нұрсұлтан Адышқа рахмет. Жігіттер және де таздан кебатқалар баршылық. Олап кетеміз. Подписаться басып қоямыз. Ағайын боламыз жігіттер. Мұқтаймыз, е? Так, келіп көрсеңіздер болады жігіттер, барлығымыз осы жерден біз қаралпай кибер игрулардың барлығы. Кеттік 13 игрулары 5-6. Да, жаңа өзіне келді жігіттеріміз. 13 игрулары өзіне келді. 5-6. Simple-дан 5. Так, екінші игрокымызда силым тыл екен, просто бірінші игрокымыз Simple GG. Ерангел карта қашан? Ерангел, жігіттер, содан кейін және 2 карта бар. Ерангел, екінші картамыз, 2 картамыз бар. Дегенмен жігіттер, отырып алып үлгере алмай қалуымыз мүмкін. Именно YouTube-ымызға тасталынады ID пароль. Максимальный 2 минутта толып қалып жігіттер. Simple, бұл жақта Назарбаев. X-Power, Бек игроклары. Кесасан. Да, Акс игроклары ғой, бұлар жігіттерінде. Бека. Так. Дима. КС Макс, Бек Азизбек. Да, матсиклін орлап кетеді бір өсең. Бек Азизбек. Бек планеткалар жігіттер. Так, Ноқлуда. Дима. Қазірде бірге 3 жағдай. Да, өзімді жеп қалды азғана. Кеттік, келесі файт. Бізде жігіттер жаңа азғана 1-2 минут үзіс қылып алдық. Так, енді фул ешқандай үзіссіз басамыз. Жігіттер кеттік, 1К-ға аз қалдық қой жігіттер. Таздан кегілер подписаться болып боламыз, аға болымыз, ініміз боласыздар, кішкене болсаңыздар. Так. РК. Да. 10 игроклары қазірде формаға кіріп отырыпты. Simple. Да, Simple. Тандем деп ат қоямыз сіздерге. Так, Simple екен аты. Осы игрока Жасик бір өзі шауып жүр ғой. Фул ашқылты. Zero Oldboy. Дес Анисамес. Және де КК Донатер Кер Нукен. КПРПА. Так, не ноить. Кас инс игроклары ортада. Ардай мұдай. Так, бізде КК игроклары. Кай, PUBG Mobile. Телді конфиг бар екен. Қайсы телді? Кай, PUBG Mobile. Қайсы телді? Не телі ғой? Так, бізде. Да, менде ма? Менде ешқандай конфиг жоқ жерде. Олай ойға бармай. Неге айтып жатсың? Зәт көріп қойдың мен телефонны. Так. Біздің телефоннан зәт көріп қойдың сен. Настройка сылап отырайын ба?
Так, шақалар бар. Так, Аярекс'ten жерден. Фу. Молодец. Нас. Алды группаларымыз. Да, лок. Данжер. Ал. Минус. Жігіттерімізден. Конфиг қандай болуына білемін да, графика. Конфиг емес па, жігіттер. Жүрек сол. Графиканы толықластыру үшін қосып қойыппын. Жігіттер, графиканы толықластыру үшін. Жігіттер, қолдау көрмейатпыз ғой жігіттер. Лайк басып өтсеңіздер. Қыздарыңыз сатысып кетуі мүмкін. Азият файтқа кірсе толықтар жігіттер. Мамаларына жұмсап қалу мүмкін жігіттер. Да, мамасын жақсы көретілер. Сыйлайдылар. Қолдап отырамыз. Как минимум 5 км шақса жігіттер атышы. Қолдап кетсеңіздер. Көмек жазып, қолдап, лайк басып. Қолдап отырсаңыздар. Бәрі болады да, ел алдында. Да, Ярка села. Да, Ярка жігіттер жол көтті қой, Ярка. Да, ничего. Елі де. Ойлар алдымызда. Елі фул 2 ойын бар. Көрістеміз елі Ярка. Кәс. Да, Кәстан да көреміз әзір ойын. 13. Да, Кәс игрокалар жоқ қой жігіттер. Ярка. Да, Ярка және бір командасы бар екен ғой, Ярка дейді айтуырақ, Аблай, Розыбаев, Адуша. Ярка игрокалар бар бұл жақта. Иско, Нокус, Хиросима, Зико. Так, подыш көру керек. Иско, игрокларыңа. Да, Нок. Дегенмен Зеро қарап тұрмаса керек. Так, фол, сенде шанс бар, Иско. Да, зона 1 минут уақыт. Фол уақыт бар. 13 игрокларда жақсы тандем әмелгәсір отырыпты. Қолдап отырсаңыздар болады. Бізді сенге игроклар оғада көп. Командаларымыз оғада көп жігіттер. 6 команда 14 игрок. Қазірде қалып отырған картамызда. Ерекс Тәнжер. Тем қарек игрок. Ну-ка, МВП. Старт. Кәс Макс. Жігіттер, не Кәс Макс? Кәс салады. Так, жігіттер, жанып тұрған үмітлер. Қолдап отырамыз игрокларымызды. Кензо. Simple. Да, Кензо минус екен, да? Уже Simple'дан 2 тандем. Кәс игрока. Нок қазірде. Кәс игрока Дима. Да, поддержка беруде. Ой, жоратасы кеткеме берге бәге. Так. Ярекс игрока Danger. Да, прицелға алу керек қой жігіттер. Қарап тұрмау керек. Да, минус уже 0-дан. Тікке. 12 игроклары арқадан құбылға қарай кіріп келуде. Simple. 13, амде 14 килл. Так, Ярка, Хиросима, Иско.
қалды. Байлап қалмаған бұл үлкен қатешілік. MVP старт. Да, дейміз оңғыта жаңада тең. Simple. Жігіттер 13 юлқылары қазірде. Килл оғыдай жақсы істеп отырыпты. Алдың ойынымызда топ айналған команда. Бұл енен жігіттер қандай зәжем? Ұлыма қимылдамады ғой. Назарбаев кәмдей қарапайым қарекенгерове едеген. Нукос инсигрока 4 килл қазірде. Алдың ойынымызда киллер жоқ. Бұл командамызда дегенмен топ айналған және алғыс кеп тұтты. Енс командасы. Яркы еруқлары. Жіктер кеттік лайкларды толтырып тастайық. Бомба қып тастайық. Еруқларымыздан жіктер қолдап отырамыз. Езі. Так, на 4 команда. 8 игрок. Қазірде картамызда қалып отырған. Анау жігіттер игрок көрініп тұрғанда қарамаймыз. Себебі демнің арасына именно біздіге көрініп тұрады ол наблюдениеде. Солай. М16. Да, бір оғы деміз қылды. Хиросима. Зона кіріп кіруді. 0. Қалай бүкті ол алады. Яркий игроклары. Да, зона кірмесе 0-ды құлайды. Хиросимада. Ал бұл жақта жігіттер. Жігіттеріміз инсигроклары және бір мәрте топ айналуға жақын. Бұланы бөлек және бір команда. Да. Ярка, вис. Ендігі карта қандай? Ендігі карта, жігіттер. Ярангел картасы. Да, точка. Инс командасының. Бұл жақта байқап тұрып еді. Алып беріп үлгенмен. Соң арасында уже топты алып кетті. Дегенмен киллер алдың ойындағыдай бомба емес. Дегенмен жігітлер, топ один оғада алу қиян. Инукос, едіге, Голден, Назарбаев О, как киллер саны 7 килл. Инс командасынан топ один, hamda едіге. Бұл ойында килл алмады едіге. Бірақ тірі, алдың ойынымызда 11 килл ме, 10 килл ме көрдік едігеден. Екінші орында Ярко Волвес командасы жігітлер. Ассаламалейкум, алейкум ассалам. Айырдыңыз, резбадың аккаунттан жест. Так, Ярко Волвес командасынан жігітлер топ 2, топ 2, топ 2, Ярко командасынан. Және де ВП Олбай, Бонес Панда, 0, DS игрока самый самый. Как бұлардан жігітлер? 7 килл, 10 еурокларынан Simple, және де Simple Миясы 2 кенза, жігіттер Simple'дан 2 тандеммен көрдік, алды, әмде бөлінді сөйтіп Simple'да Simple'лары КК, Донатер, Райдер, Мукен, Старт 10 килл, команда есабында жігіттерімізде 5-ші орында, әмде 6-ші орында Енкияс еуроклары, Мага, Хомчик, Дима, Кияс еурокі Макс жігіттер сұрап атқалар. Как жігіттерімізден 12 килл команда есабында. Ерлі Песова, Тұрсынай, жігіттер тайырлап отырамыз. Ези кеттік жігіттер, лайктар толтырып тасек. Кейінгі 3-ші ойынға тайымыз ба? Қолап отырымыз керек жігіттер, эмоцияны толтырып шашуымыз керек. Басқа елдегілерді біздердің елдерімізді көру керек қой жігіттер. Қолап отырымыз керек қой. Так, бізде 3-ші ойынға жігіттер тайымыз ба? Или прайм буткемпе түсіп кете береміз бе жігіттер? Пракқа тайынлар бар ма? Қазірде Kings Power Европа 7-ші орында таныстырып өтеміз жігіттер. Бұған дейінді лайкларда 110 қылып тастайық жігіттер. Easy. Қолдарымыздан келеді барлығымыздан. Вис игрока Шандама, Итачи, әмді Kings Power Европалары Ерпа, Неной, как команда есабында 1 килл бұларда. Так, көбіне арзайтын еуроклар еді ғой. Ол жер жігіттер бар ма? Жігіттер барлық районнан бар, Қалпақстанның барлық жерінен бар бұл жерде. Мистер еуроклары Лизо, Мирон, Нодос, Ласхеро, как бір килл. ВСФ еуроклары, ВСФ, Жасик Бок, Кинг, Шейх. Көрдік жақсы ойын олардан, еурокларымыздан 9-ші орында. Команда есабында 6 килл. Саке, Гаго, Нукос, Аблай, как бұлардан 3 килл.
10 орында. Акс игроклары Каплан, Бек, Азизбек, МДГС Асан, 2 килл. 12 орында NFC Инс. Эксклюзив игроклары, как команда сомында 1 килл. Назаров, Албақар, Кең, Шухрат, 701 каптай 0. Жігіттер киллдің бәрін кім алған? 515 игроклары CG 515 жігіттер команда сомында кіруге оған қиын, соң үшін жаққан боламыз. Именно қазір жігіттер 110 болады, уже лобби ашып тұпты жігіттер, уже кеп тұпты. ID пароль жігіттер. Так, қолап отырамыз. Командай болып кіргіңіз келсе жігіттер, сіздерге техничный фишка айтамын. Именно ID пароль YouTube каналға тасталынады, Телеграмға кейінірек тасталынады. Сіздер команда есабы болып кіргіңіз үшін. Так, ағайын, именно қой желден болса ағайын боласар ма жігіттер? Именно біздерде подписация басып ағза болып қойғанлар. Бізде ағайын солай. Сенің артында. Мистер, НКС, КД, Дикстра, Карагисек, как бұлардан 3 килл команда есебінде. Space Warlord, Butcher Warlord, так Warlord кланы. Ninja, Калиан 1v4, как 6 килл. Crazy Max, Мура, Лукша, YouTube Депо, как 1 килл. Киллдің бәрі кім алған жігіттер? Қайыр Қарғылпақ, Комшиклер. 0 килл аттең, Комшиктен жігіттер 13 килл көрдік қой. Жасик топтағасы. Зиян жоқ. Кетік жігіттер бір аз қалдық. Подписация басып ағза отырамыз. Бірақ таза компьютер алдым ба? Да. Таза компьютер алмадым, күшейттім. ПК персоналды компьютерда оғада күшейту аңсат. Түсінсеңіздер. Мырзабек, МВП, 95 игрокları 2 килл. 21 орында Коңғар Клан Террор, Аура, Силвер Кинг, эксклюзив игрокы Макака, FS игрокları. 22 орында 1 килл сабменен. Алибек, Моне, Шраот, эксклюзив игрокы Касой, CG, Инс, Кар. Так, бұлар жігіттер негізі. Игрокları 3 килл. Сат, Golden Twist. Азы. Так, CG Twist. YouTube Цеза, Темов, Хантяш, жігіттер. Темов, Хантяш, Цеза, қандай мекер. Да, 24 орында Цеза. Мен де адамман, де? Так, Заксой, Әліхан Марс Мокер. Да, аз ғана қатесілік болды. Дегенмен алдың ойымыз оғада киллдерді көрдік. Топ 2-ін алған командамыз бол. Бірақта жігіттер. Өссік болады. Қоллап отырсаңыздар жігіттер. Күннен күнге жігіттер уже бір күн практик қалдырып қойсаңыздар, ертеңгі күні ойнаған кезде так тренировка қалдырып қойғанда жігіттер. Себебі мына практик турнирге дайырлану үшін уже қиян жігіттер өзі сіздерден озып кеткен болады жігіттер. Соның үшін актив қыламыз. Ке ойнап кетсеңіздер болады арқайын. Так, USS Мистер, яркий игрок Ринат, 95 King, and Simple. Жігіттер, 25 орында. Қазірде Инс командасы және бір мәрте топ-1 алдың ойынымызда топ-1 алған команда. Едіге как килл жоқ дегенмен де. Алдың ойында 11 килл көрдік. Инс игроклары қазірде общий команда 7 килл. Так. Кейінгі ойынға таймыз ба жігіттер. Кеттік изи 110 лайк. Сезаларды 515 шауып жіберді. Да, жігіттер. Ол да қалам ғой. Алып бер алмай қалдық бірақ. Жігіттер, кеттік 515 лайк. Так, бізде бәрі жақсы. Жігіттер, кеттік. 110 лайк қылып түсек, изи. Қоларыңыздан ашағыда келеді ғой жігіттер. И одан кейін смелла ойын ойнаймыз. Біздерді шақырғылау сізден ойын. И одан кейін жігіттер ең арзан юз сервисі біздер жігіттер 51.000 сомға. 51.000 сомға деген жігіттер еш жақта жоқ қой, 320 бар шығар. 340 бар шығар. Бізде 355 UC жігіттер. Го жігіттер 120 қылып түсек. Бәрі сіздердің қолыңыздан келеді жігіттер.
Жігіттер, сіздердің қолданыстан келеді. Смала тез басла жіберейік. Сразу брать енді басқа сұреймді да. Start PUBG, уже контент реклама, как реклама болғанда, ешқандай пул рекламамыз, как игроктарымыздан қолаймыз, и басқа да контентлерді алып барамыз, Instagram, TikTok, бар затларды толық түсінісіп алайық. Қалай алып барылатынын көреміз, схемасы қалай. Әммесінде тез көтереміз. YouTube, TikTok барлық игроктарымызды, и одан кейін барлық игроктарымызды қолап барамыз. Прагымызды ойнап атқан. Ешқандай пул сұраусыз. Брат, ертеге сықлатайын. Болды. Практан алдын жігіттер. Ертелі кіріп. 111 лайк болды. Кеттік жігіттер 120 қылып тұрсек. Практан алдын 4-ке 4 или 3-ке 3, 2-ке 2. Болмаса тайм болсаңыздар. Бағана тайм болмады ғой. Бүгін ертерек басадық, сіздерге подарка қылып жігіттер. Яш жігіттер, дальше баса береміз, қолдаймыз қазір. ID пароль салады. Да, сонша друзья, ішінен как өзім братишкамды olmay қалдым. Го. Болш көп сөйлейді екенсің. Ерпалат, ерпелесе отырсың. Да, именно көп сөйлейтін болған сол жерде отырмыз ғой жігіттер. Сіздерді қолдау үшін ғой. Кім таниды Сезаны жігіттер? Да, бәз айтамыз. Жігіттер бұған дейін лайк басып, подписаться басып қолдап кетейік игроктарымызды. Дальше 120 изи жігіттер. Что там? Ай, сәбитен рекламамен. Да, жігіттер, уже тайым ғой, кеттік. Қазір YouTube каналға тастаймыз, ID пароль, Қарлыбақ сыйла жігіттер. Қоңыраттың қай жерін тұрады Сеза. Қоңыраттың қайыр тұратын білмеймін. Жігіттер. Ондай шақсай затларға елі өтпедік. Как еще өзімді шақсай затларымды айтпеймін ба нейлі? Қолайық, еще бірге Сезаның контент басайды, білесіздер. Сезаның YouTube каналын қарасеңіздер таслап береміз. Қолдап кетсеңіздер болады. Изи жігіттер 120 лайк қылып, Қарлыбақ сыйла жігіттер, Қарлыбақ сыйла. Кеттік. Кеттік, да, жігіттер. Фу, максимальный кіріп отырсыздар ғой, енді максимальный қолдау керек қой жігіттер. Бәріңізді қолдап отырсаңыздар. Полностью. Бүгін ерте бастадық. Сол ғой жаңа. Так. Айтпаймыз. Бізде. Міне, ID пароль. ID парольді айтпаймыз, 120 лайк болсын жігіттер. Кеттік, юслы емес. Именно Қарлыбақтың абыройы үшін, как өзіміз қолдап, қарекет етіппіз. Как майда шүделеп үй қойғанда, фул бір қояқ. Жігіттер, қалай қарайсыздар?
ешкімнен пұл сұрамай. Бізде де кірсек бола ма прокат? Да, әммен кірсек болады Нұрсұлтан. Кіре бер. Жігіттер, кеттік ID пароль. ID пароль. 120 болады, жігіттер, кеттік сразу. Үшінші ойын бізде. Буткемп тындырмай жіберейік, жігіттер, сен жораң шығар. Ойнап атқан. Жага ашы болған ба? Бар. Стартқа жігіттер ешқашан қарамаймыз. Уақытқа қарамаймыз. Күтіп отқалар баршылық. Жігіттер кеттік. Бір лайк. И мен сразу ID пароль тастап жіберемін. Бірақ, телеграм каналға тастамаймыз. 1-2 минуттан кейін тастаймыз, жігіттер. Кеттік. 1 минутқа 1 лайк, жігіттер. 120 лайк болады. И мен стартта тұрпан. Кеттік. Жігіттер көп тұрса ғой. Ешкім жоқ. Командаңызбен арқайын орналасыз. Фул арқайын аласыздар, жігіттер. Бізде. Кеттік. ID пароль, жігіттер. Болды. Кеттік. Жігіттер болды. Бірақ үшінші ойын ID 97-31-46, пароль 1, старт 22-50, Эрангел. Так, бізде бәрі тасталды, жігіттер. Кеттік енді кірушілерден, шарқылау бізден, қолау сізден, қарылпақты көтеру бізден, жігіттер. Кеттік ID пароль, жігіттер, YouTube каналда тасталды. Юслы емес дегенмен актив жоғары бізде қарылпақтың юрлықтары. Фол, кегілер юрлықтар, контент мекерлер, бәрі сол жерде, жігіттер. Жақынарда түнне қыламыз, жігіттер, азғана сабыр етіңдер. Пароль бар, старшым 2 евро. Кеттік, жігіттер. ID қате 97 қалды. Өзің қате. Қате ме? Қате дейді ғой, сезім. Цезар. Аз қой тұрың жігіттер. Айтылды. Да, өзінен жазамыз. Да, уже көрді. Окей. Жігіттер қате жүрген екен. Да, өзің қате. Жігіттер, да, мен да қате. Баршыңызға. Жігіттер қате кетіп қалды ғой. Так. Да. Айтырам, ешкім кірмей ме? Да. Міне, Сезан жамалаң. Жігіттер. Мына бала ашты. Мына Сезан ашты, жігіттер. Ой, Сезан шоғы. Болы ғой, тастай ғой, Сезан.
Так, жігіттер, болды. Теза, менің көзім қате көріп отыр, сенің мұны үйгіміз бұламық болдық. Үйгіміз прикол болам, селеге қарап тұр. Жігіттер, болды, тасталынды. Және тастаған екен, мен байқамай қапқан. Сездан тастаған. Кеттік, жігіттер, тез боламыз. Өзір, машиніңізді күтіріп қойдым. Тек аз ғана уақыт қоямыз. Жиырма келу емес, старт. Прикол болды, біздер. Да, давай тезен жамалаймыз сөйтіп. Бір стак виз ашып берің. Өзің шаша берің, жігіттер. Кеттік, жігіттер уже толып қалды, толып қалажақ. Кеттік, изи. Так, изи. О. Жігіттер, тек үзіліс неге болды? Үзіліс именно лайк үшін емес. Просто қолаң дедім жігіттер сіздерден. Одан кейін ID парольде аз ғана түсінбеушіліктер кетіп қалды. Ол қате жазған, екінші жазған мен көрмей қалғанмын, жібер деп отырып болмаған. Ой, прикол болды. Жігіттер, уже 91. Қоңыратта задачка баршылық жігіттер. Қолыңызды братан, рейчі жақсы. Мен жамаламайым фанатыман. Ойнап атымыз ғой жігіттер. Задержка жоқ. Задержка жоқ пен задержка баршылық жігіттер. 95 группалары Хомчик, Альфа, КД деген команда бар. КК, Лавли, 13, CG, Инкес, Уса, қарапайым қарекен, ютуберлер, РК. Да, және командасы бар РК 95, ВВ эксклюзив. Конрад Кланс, да, Конрад Кланстан қоңыратқа, Тямов Хантерстан қоңыратқа, және де қандай командамыз бар еді. Патрик Гейминг бені қоңырат, адаспасақ. Да, ұмытып қалдым жігіттер. Вообще так. Соларды айтып отырсаңыздар, онда маған да как инфо болар жігіттер. Негізі командаларымыз көбісі әр районнан құралған. Так.
Так, сері қалған акциясын. Артешком бір секунд. Электроника қаққан. Қатырасың сен. Lost Evil. Так, бізде жігіттер 3-ші карта, еле фул 4-ші карта. Қалесеңіздер 5-ші картада болады жігіттер, сіздің қолдауларыңызға байланысты. Именно болмаса буткемп. Так, біздер полностью кіріп келдік PUBG-ға. Елінде контент мекерлерімізді кіріп келеді қорғаншасы. Жан-жақтағы курстан стрим қыламыз еле бірге. Так, және де қайсы командаларымыз бар. Сол алып бір әрекет етеміз. Кер жеткер. Да. Так, связь бізде кайф. Wi-Fi-даларын бәрі шығарып жүргенден кейін. Дауран. Бір драко. Да, 200 мол тарифте Wi-Fi-да бір өзің отсың вообще да. Мынандай болмай не істейді. Так. Эксклюзив фрагер. Так, және де саке. Саке. Да, қарылбақ села жігіттер, қарылбақ села. Именно буткеп. Бұл кайф ойнайық жігіттер. Аз етіп ойнаймыз. Қаралбақ үйріклары, жігіттер бәршесі. Қазір мен группаға, телеграм группамызға мағлұмат берудемін. Қазірде енді адам ерекесімен. Да. Қарапайым трекинговка аман. Так, болуда АК группалары әмді енкес Дима. Және де қандай командарымыз бар, бұл жерде қандай группаларымыз бар. Бро, Драко. Давай шулдатамыз жігіттер. Кеттік. Шулдатпаймыз, гүмбірлетеміз жігіттер. Гүмбір как толтырып тастамайыз сол лайкларда именно қарпастың игрокlara фул игл. И басқа елдерден де келіп ойнап атқалар бар. Как ереде көбейтейік санын жігіттер. Келсін, қызықсын, біздердің конкуренцияны көрсін, күшімізді көрсін жігіттер. Так, Дима, аман. Так, жеткер. Аман, қарапайым қарекен игрока. Так, бұл жерден нок. Командаласы. Патруа Драко. Не істейді. Так, және де бізде файтлар батырды. 95 игроклар, бұл жақта 515. Шоманайдан командалар бар ма өзі? Шоманайда білмедім жігіттер. Қане айтып қояқ. Шоманай сұрап атып жігіттер. Шоманайдың жігіттері. Міне зор. Кеттік, брат, телеграм, ссылкасын тастаң. YouTube жага. Тастаймыз. Так, бізде. Так. Олап отырамыз жігіттер. Бум, Туған Назарбаев. Мында бірінші картамыздайым, екінші картамыздайым. Актив. Үшінші адам болып кірдім, қандай үмітлімен деп қарасам, нәулетіл болып кіріп кетіппен ға. Да, ничего. 2 минут болып тұрғы жіктер. Фул актив болу керек соң үшін. Так, бізде. Ханзо. Бум. Так, дробовик қолда. GTM, VC ұрқлары. VC Тачи, GTM. Ханзо, Солтер. Жігіттер кеттік соны 1К. Енгіз тілінде бұл 1000 ағайынға жетімізге азы қалды жігіттер. Ағайын емес, туысқамыз сол қыламыз как соң үшін. Подписаться басып ұмытпаймыз жігіттер. Именно қалпа кейбір өкілін фоллоу үшін ашқан канал. Енгіз тілінде айтылған Extraction Game.
Да, ойынның несін тезірек видеоларын дегендей әйтеуір көріністерін тез салып тұрушы канал деген мәністі білдіреді. Так, группамыз телеграм каналымыз жігіттер, Киберспорт Каракалпакистан. Жоғалтып алу ықтималы жоғары YouTube каналымызда Extraction Game оған қиынлау дегенмен де рекомендация шығымышын солай қойғанбыз. Так, пистолет УЗИ. Да, әрине әлбетте қазақша кетіп қалды жігіттер, баршаңыздан сұраймын. Так, Каплан Мырзабек ойыншы игрокlar жоғарыда. Топ айналу әрекет бұлардан. Бұл игрокларымыздан CJ, бұл жақта РК, Хамде, Сис. Бро. Және де CNG. Сені кик қыламан бір күні бар ғой. Тап сені алып бермегеніміз болсын. Так. VSF жігіттер. Неше адам өмірденеге кірді? Неше адам білмейміз. Мен байқылап үлгермедім. Так, жігіттер. Как қолдап отырамыз игрокларымызды. Біз full таймбыз. Қолымызға, шақылауымызға игрокларымызды көтеруге. Ал сіздеріне жігіттер. Қорғыптай бір ғана лайкымызды аямай басып отырамыз. Жаңадан келіп отқан баршаға ассалаумағалейкум. Енді келіп отқанларда баршылар. Көріп тұрмас статистика бізді айтып тұрды. Басқа да елдерден де көріп тұрғанлар баршылар. Даже жігіттер, мүмкін VPN-нен кіретін жарыр, бірақ білмедім. Индиядан да көретін біздер арасында индийский нелер шығып қалатын еді ғой. Даже сондай болып біздердің затларымызда шығып қалатын сияқты. Так, рекомендация деген жігіттер, статистикаларды бұзып тастап, біз күннен күнге өсу бар. Каплан Мырзабек, Эвел. Да, Россия, Қазақстан. Басқа жақтардан, әлбетте бұл жақтардан бар бізде. Дегенмен де жаңағыдай регионларды естімін. Как Так, Темов Хантерс игроклары қазірде келер саны Ильхам Матислы 1 келі. Жігітлерімізде Темов Хантерс әзірде Пачинкиде. Әрдайым Пачинкиден тауып алсаңыздар болады. Темов Хантерс игрокларын жігітлер. Так, 515, 13, Каплан. Бұл жақта женеде игрокларымыз жетіге. Аяқта файт көрімізге болады жігіттер. Қайсы команданы көрсетек. Осындай бос уақытта файтқа жоқ уақытта көріп қалайық. ПСФ, VSF әмде РК, Мистер әмде қайырқарпақ игрокларынан жігіттер ауызбіршілерде түзіліп ойналып отқан команда игрокларымыз. Страх. Бірақ Страх Серік дегенді Глаптың екінші аккаунтын көрсетін. Глап деген айтуды жоқ болып кетті. Страх Серік. Біз қалдырмай өнетін игрокларымыз әдетте ұмытпаймыз жігіттер. Так. Бізде поименно. Так. Глапта жақсы группымыз еді ғой. Барсаң ба? Страх Серік қазір жоқ жігіттер. Так, картада қараймыз. 13 игроклары зона кіріп келуде. Әсте ротация әмеліге асырып атырыпты. Дегенменен ак игроклары Макака, Мырзабекова, Ел Каплан. Жақсы команда бұлар. Мен барманға жаға. Пачинки. Барсың ба. Болмайды Масиге. Так, барлығы ойын көріп атырыпты әсте. Бармауға жағы как Макака, әмде 95 игроклары. Қандай дегенмен дегенмен А емес Б ғой? Б. Да. Кішкене Б. Б. Ала. Бәрін ұмытып қалдың ба? Айтыман қазір.
Так, жігіттер, кейінгі файтларды көреміз. Қазір Lost Evil да уже восстановление болды, қайта тікленді. Файтлар давам етtirеді, игрокымыз. Давай, Yazila, Қарақалпақ Лила. Так, ассаламу алейкум, қалай өметлер? Қалай? Так, Аксмакака, Каплан. Так, бізде файт, көңіл планыз. Зико, Суве Кинг. Қалай керекім болыпты ма? Гатчи, матчы ма? Айырның, Томми, яман сөйлейсің сен, ә? Жігіттер, баршаға ассаламу алейкум, мен неге батқам. Өзбек тілетін салам, соло драйк. Жақсы. Бізде бұл жақта файт көруге болады. YouTube депо. Енте өткен қарсы. Так, Қарапайым корректировка Али, YouTube депо. Давай. Едіге. Кім Асланбойын төлейді? Кім о Асланбойын? Қалай Асланбой бұрат барсам ба? Что-то там мне. Так, друзья. Ютуберлер минус. Қазірді жігіттер. Команда есімді 6 кел. Қазірді ойынымызда 16 командамды 57 игрок қалды. Дегенменен бұл игрокларымыз алдың ойынымызда екі қолдан бер жігіттер. Тап. Бір. Топ 1-ді жігіттер бермей атырды. Жігіттер көрек қане басы игрокларда фанатларда бар ма? Қолап кетек. Қоласаңыздар топ әден аласыздар. Йо. Но не істеп жүріпті. Кланс, Зико, Террор, Суве Кинг. Так. Бізде
Комшик Цеза тема фантаси ургулар кірді дегенмен Хомшик. Да, көрдік қандай күшке екенін. Хомшик о, hamda Хомшик Мурат Альфа. Кәр Қарақалпақ. Оны жетемір бұлар дарылатты да. Модерлер. Да, сен достойнысың ғой. Просто так басқа контадан күйдіріп өресің да. Барсаң ба, Томи? Жалымысан ақыр, Томи? Неше театрсан? Көрмейсің ақыр хабарлашып тұр, жора. Пачинки машқұр, стример Асланбай. Тфу, бір. Жоқ қош барған қазір бар. Демал бар, ұйқылайтын уақытым қалды. Сиіп кеп жат бар, солар дірек. Маған модел бәрі. Жағы, азғанда актив болсын. Ой, ана, нөлден бастап кетіріпті ана Томи бар. Так, Мурат, Сиджи. Бұл жақта. Так, Мурат. Болды. Ой, сен Томи мияқты жүр ғой. Командаң баласы ғой сен. Мурат, так, кәр Мурат. Жігіттер 15 команда, 55 игрок қазірде. Шығады деймер. Кім олды деймер? Бұнға жағы. Да, активсің азғана жетіп бетір. Чуть-чуть жетіп бетір саған жағы. Брат, 515 аваса басқа шаға. Қайдан білем басқа шаға. Маған жіберіп қойды ғой, мен так тауымадым ғой. Так, жігіттер тілді бұзбаймыз, қалпақ сөйлейміз. Так, және де. ВСФ еуроклары. ВСФ. Кәр қалпақ. Так, жігіттер, кеттік қолдап отырамыз еуқырымызды. Газы көрсем жігіттер. Так, екі перерив қолғауыз. Жүріп жатыр.
Так, жігіттер болды. Даунлаймыз. Так. Бізде ВСФ, РК, ВСФ, да? Четке темплерін айтамыз. Еңіз болды. Әмде 13. Так. Ендігі стрем логотипін өзгерткім кезі өзгерт жөнінде телеграм тасыман. Мен вангаң еркек емеспен жігіттер. Сол үшін так тастап қоямыз. Просто так түсіндіру үшін жігіт айтып отқан. Қате түсінмеңдер. Логотиптеріңізді, командаңыз логотиптерін тастап қойыңдар. Тастамасаңыздар мен барын қоямын. Да, мынандай өзгерттік, мынандай деп қойсаңыздар, мен комментте ответ жазамын телеграмнан. Ритба, білесіздер ғой жігіттер. Телеграм группа, телеграм канал, таздан кекілдер. Дрейк көп сөйлемей, командаңмен келіп ойна, көресің. Қарапақтың ерліктері қандай екен. Өзбек қандай мынандай дей бермей. Қайсы командар қалай кіріп келуде? Қоңырат Кланс, Инс, Қарақалпақ, Инсдак, топ ойнаған командамыз қазірде 11 команда 28 игрок картамызда 7-ге, әмде Назарбаевтан минус. Бірақ жігіттер, алдың ойымызда осы команда топ ойнаған команда қазірде дуо қалды. Топ ойнаған алалама игрокларымыз 7 килл команда есабыменен. Бірінші әм екінші ойымызды топ один алған команда топ 1. Қалпақ села жігіттер, кетті қалпақ села қолап отырамыз. Жоқ. Томи, сесет қарыласпа, басымыз балегалар қой. Томи. Қой, Томи. Танас жүрек. Так. Ешкіні қоппаймыз деген менді. Бір жамағаның кесерінен өзіңізге не қалайды мәң? Өзіңізге зиян тию мүмкін жігіттер. Не қылсақ құры. Кеттік. Бізде Қоңырат Кланс, әмде Вар, как және де Шрауч. Да, онда елғамызы бар екен біздің. Акс, Заксай, Тентак. Сеза, неше еттің ақырды Сеза, как киллар саны 12. Командаластары уже файтты дауам еттіріп атыпты бізде. Заксай, Ілкам, Тентак, әмде YouTube. Сеза, контент мейкер жігіттер кім таниды? Да. Соло Дрейк. Барып, сен комментіне жазып, ответ беріп, конкретне бір сөйлесіп болып айт. Асамның атына сөйлемей, екі тапқыр. Так, несі болдың бізде. Жоқ заттарға айтасыздар жігіттер. Қалай жақсы Ілкам Қалбаев душе. Так, Голден бізде. Қазірде минус Тентек. Бірінші мәрте файтларын көрдік. Тентектен де жақсы ойын шығады. Группымыз Дрексен. Так, жетіп кеттік. Жігіттер, мұна жақта қарылпақ анау деп атып тұрмай жігіттер. Бұндайда рекомендация шығатқан белгілі. Игрокларымызды қолдауымыз керек. Не дейді, өзімізді игрокларымызды қолдап атқан көріп. Бұлар көте ашып атыпты. Жігіттер, кеттік игрокларымызды қолайық.
қиналады олар. Біздер көтерілсек жігіттер. Бірақ сезонда қиналып кеттік. Дым жақсы ойнайды екен. Да, сезон жақсы. Бикарға контент мекерме шоқарды. Бикарға жігіттер. Танымқылай емес. Бикарға көпшілік танымайды емес. Тілімізден үшіп кетті. Танимын ба, танымайды. Да, сезон топ қой жігіттер. Көрдік қой. РК, Акс, РК және де Темов Хантерсон, Заксой. Заксой бір жерде тұрмайтын игрокымыз ғой. Еще движение. Рекламына 7 килл. Так, жігіттер кеттік. Басқа жақтан да игроклар келіп, мұна деп атыпты. Деген мұна, жігіттер келің, лайканы үйіп тастайық, олай. Смело. Қалпақтар көтеріп жігіттер. Яқ, ондай сөгін шәт емес жігіттер. Изи болды ғой жігіттер. Іші жаңсын өзі, іші жаңады. Іштен қиналады олар. Қолап атқаларды көріп айранғасын жігіттер. Ойын олар изи ғой жігіттер. Біздерді как топовый игроклар вообще жетеді. Арқанда игрокларымыз өзбек ел болсын, басқа ел болсын жігіттер. Игрокларымыз ешқайсы елден кем емес. Біз игроктың түрі бар жігіттер. Арқандай тентак бұл жерде ERK игрокларға ішіне қарай кіріп барды. PR Каргалбак, Конград Кланас игрока, Азико, Вар, да? Варраф, таза клан, Зишин таза клан. Так, ассаламу алейкум, брат, қалайсыз? Жақсы, шүкір, омайын, қалайсың? Міне бар ғой, ютубер, контент мекерлерімізді. Узбек, қой, ондай қалай болмайсыз. Зитера, вот так, мына. Ойбей, мына шыққалар келеді ғой. Солы дірек көтің ашып арқанеға бер. Мен сен блокта самайман. Күтте қинал. Сен көре алмайшың жанады. Қалсалар. Ой, сыйлас деген рад. Түсінегі кіріп шықпаған бұлардан. Көріп қыланса Азико. Так, біздер. Азико! Көріп Азико қазірде. Залдыртышылерге жол қойды. Террор. Так, көріп Азико қарында жақсы тандер қылалды деген менен минус 6 килл қыла алған игрокымыз қазірде. Исабында, килл Исаба. Террорда 5 килл, Мурат 6 килл. Жақсы жүз қылды, қыла алды игрокымыз. РК, Акс, клан с картамызды. Так, жігіттерден. Екі солы, бір дуа. Үш шөлік, бір команда, үш игрокымыз бар. Так, клан с игрока. Жақсы әрекет ете алды. Террор. Қалай қылалды түсінбей қалдық. Макака Акс игрока, әмде РК-дан 3 игрок, кім топта алып кетеді жігіттер. Террорда подарки игрок емес. Айназар бар, бар бірақ жігіттер. РК игрока капитаны мен бар осы игрок ойынымызда. Ой, өзім кірмесем болмайды да. Айназар. Акс. Макака 4 килл есабында бірге 3 жағдайында қазірде. Ой, сөгінгі ойды жігіттер. Ой, шашып жіберді ғой, бір не ғасыр, ары бері. Дрейк бар, деміңді ал бар. Сиіп кеп жет, яқшы ма Дрейк? Болды. Так, бізде РК командасы 4 килл. Нукос, Зико, Хиросима, Айназар, как жігіттер. Киллар саны бойынша 4 килл. РК командасы топ-1.
Да, жігіттер, өзбек клубында ешқандай игрок жоқ, бәрі кірісі. Так, осыламын. Так, бізде жігіттер өзіміздің игрокламыздан көтерек уақыт келді. Уже өзбек контентіне атмен уже Қалпақстан контент мекерлер уже басады. Қолы да осайым жігіттер, әрқандай контент мекерді игрокламызды қолаймыз. Пракымызға қатынасты ма? Болды. Ақылсыз қолауымызға. Біздерге қол жәрдем берді. Да, ярко сила. Қосылайық ема кейін қарта жігіттер. Да. Біздерде ярко командасы топ. Қазірде Нукосан, Зико, Хиросима, Айназар. Жігіттер, бірақ бірінші картам, екінші картамызда Инс командасы топ 1-ді бермеді. Дегенмен қазірде үшінші карта. Да, алып қойалды. Ярко командасы 4 килл есабыменен топ 1. Да, топ ойнады игрокаларымыз. Да, өзін көрсетті жігіттер, ол да аңсат емес топқа кіруді. Кірсеңіздер білесіздер, әмбесі тактик жарасқан. Түсінік бар игрокаларымызда. Так, Каплан, Акс, Макака, Лос Эвил, Мырсабек. Киллар саны 5, Макакада 4 килл. Қоңырат клан игроклары жақсы өзіне келді. Формаға қайтып атыр Қоңырат кланы. Қоңыраттан сұрап атқан жігіттер, именно Қоңырат кланс бар міне. Азико, Террор, Суве, Кинг, Паблос, как киллар саны 1-1. Азико әмде Террордан 6-6-12 килл. Жігіттер кеттің изи. Дальше лайкларды үйт бастайық. 160 қылып тастайық жігіттер, изи қылып лайкты. Да, 4-ші карта уже ашылып тұрды жігіттер. ID бар сразу салынады. Келді. Лочат вообще неше карта болады. 4 карта деген бар. Дегенмен жігіттер, ол кітапта бізде қолап отырсаңыздар дағанса азанға дейін болады. Дегенмен жігіттер, ойыншы санына қараймыз. Болмаса буткемп жібереміз. Да, жігіттер, изи жігіттер қолаңыздан келеді. 160 лайк кеттік. Кэр Мурат, Кэр Альфа, Хомчик, как киллар саны 9 килл, Мураттан 6 килл, жақсы килл ойын ашылып тұр, Кэр Қалпақтан. Әмде Темов Хантерс игроклары. Киллар жақсы, Сурет Цеза, молодец, души. Килларың жақсы, команданың өсіп кетіпті. Контент мекер командасы менен 16 килл, Илхамнан ең көп килл, 7 килл да. Қазірде ең көп 7 килл сайда, Илхам Шар, ең көп килл хан игрок. ПП Олдбай, Раф, Хан, Хамда Шраут, 1 килл, командасы 95 игроклары, міне 4 игроклары, сұрап отқалар. Қайта қолдаушылар жігіттер 95 игрокларын. Хасин, Кейш, Кинг, Шер, как 2 килл команда есабында 515 игроклары. Педро, Электроник, Қаракесек, Блэкстар. Қара жұлдыз дегені, как 1 килл, 8-ші орында, 9-ші орында, Нукос, Едіге, Голден, Назарбаев. Именно осы состав жігіттер. Именно жігіттер. Так, именно составы 8 килл, қазірде 9-ші орында, бірақ бірінші, екінші картамызда топ берген жоқ. Топ берген жоқ осы командамыз. 8 килл, алдың ойында бірінші орын. Ода алдың ойымыздан бірінші орын, қазірде 3-ші карта, РК командасы топ. Одан кейін 10-ші орында. CG, NFC, Ғоспатыр, Инс, Капитан, CG, Туэсти, как 6 килл. ПСФ Джаз, РК Аблайн, Мистер игрок Леон, КР Маман Ютуб, контент мекер как болды. 5 игрок, 11-ші орында. Жігіттер контент мекерді жетеді бізде. Еле-еле шығады, енді жүзіге шығып атырыпты. Көтереміз бірге. 13 игроклары, Simple, да, киллар ода көп қолып еді алдың ойынымызда. Мерси, Кензо, Simple, өкінішке орай 12-ші орында. КД, анда КС игрока, КС Макс, Страх, 2 килл, КД, Дикстро, Гаго, Страх, Серк, Макс, как 14-ші орында, РК, Иско, Энигма, Ренат, Мистер, как 2 килл РК. Дегенмен және бір состав топ 1-де жүріп кетті ғой бәрібір. 14-ші орында болама бұл. Так. 15-ші орында Уса командасы Мирон, Райзен, Шах, Псех, как 1 килл. ВС, Итачи, Жандама, Нексус, 95 игрогі Жамбек, 0 килл мен 16-ші орында. 17-ші орында Саке, қарапайым қарекін игрок Аман, АК, Алико, Энкес, Дима, 3 килл. Конами, қарапайым қарекін игрока Пробай, Али, ютубер Дипо, 18-ші орында киллар жоқ. Так,
Ярик Станжер, МВП Старт, Энто Шоха. Да, Энто наркотик ям. Өзбекстан командасы. Матсев уже Монтезеро Лавли, как үшкел команды сабында. Драко. Дауран Жеткер, по игрока үшкел. Шхурач, Энкес Пабло, Артур Паназаров, Альфа Харакин 0 килл. Ханзо, Софтер. Эксклюзив Рокофрагер 95, Етижан. Момента Мори как 4 килл. Алишар, как олигарх, Исох Эдуард, как 1 килл. Есмага Комщик Пайн, Дем Качо, как житель который постов игрокlarım желеді. Усу бар, суда бар, су дегенде жігіттер ойынымыз күшейіп атыпты. Ойынсыз қалдың емес, конкуренция көп. Игрокlarımыз бірі-бірін усу бар. Әрекет бар игрокlarımызды. РК командасына 4 килл. Топ-1. Так, помасываем. Так, життер, кейін карта. Казар поименно. Так, таймыз ба? Да. Жігіттер кеттік қолдап отырайық игрокlarımызды. Okay. Модер, актив болсаңыздар береді. Серік Қуанышбаев қойш, не сөгіне бересіздер? Okay. Жігіттер, кеттік қолау жоқ қой игрокlarımызды. Өзіміз қоламаса жігіттер кеттік. Кетті шеттен кеп уже лишний сөз салады. Анау мынау как қаралбақындай мындай именно еш игрок шықпайды дегенмен жігіттер өзіміз еш жаққа төр бермей өзіміз игрокlarымызды қолап давам етуіміз керек. Так.
жігіттер поиманы контактны барларын шақырды жақта. Кеттік жігіттер, қолдап отырамыз, лайк басып отырамыз жігіттер. Тез толтырып тастайық жігіттер, 160-ға. Да. Изи ғой жігіттер. Кеттік. Да, контактында барларын шақырып кетті жігіттер, ешқайда ID пароль тасталмайды. Көріп отырсыздар, бар тайын. Бірінші иманы YouTube каналға тасталынады жігіттер. Тасталынады. Қолдап кетейік жігіттер, 155 болса тастап береміз ID пароль. Қолдау керек қой жігіттер, өзіміздің игрокlarымызды жақсы эмоциямен четкий қылып басылайық, жақсылап қолдайық жігіттер. И одан кейін буткемп болады. По кайфу ойнаймыз одан кейін. Реакцияға шомыламыз жігіттер. Ой, мен сразу тастайын деп отырмын жігіттер. Менде тайын ID пароль бар. Өзім лоббиде отырмын ғой. Кеттік. Кеттің, 4 лайк қалды жігіттер. Сіздердің қолыңыздан келеді жігіттер. Қатесі тастайын, қатесі тастадық. Тастаймыз, тастамадық еле жігіттер. Иманы игрокlarымызды қолдау үшін. Екі лайк жігіттер, ези. Кеттік. Go Халпақсела. Кеттік жігіттер, мен уже тастайын деп отырмын. Бір кнопка, бір лайк жігіттер, бір лайк қылды. Go. Кеттік жігіттер. Сразу толып қалады жігіттер, кеттік. Ал тасталынды. Радуша жігіттер, кеттік, дәлше басамыз. Бәрі өзіміздің игроклар үшін жігіттер, өзіміздің жігіттер үшін, қаралпақ үшін жігіттер. Радуша кеттік. Да, тастап қойып бас жігіттер. Есеме жаза бермесеңіздер. Оқисар. Именно YouTube-дағылар тез кіріп аламыз. Телеграмдағылар 1-2 секунд. 1-2 секунд емес. Именно 1 минут кеш тасталынады. 1 минуттың өзі жігіттер көп зат шешіп тастайды. Бірейсіздер, максимум 2 минутта толады прагмыз. Именно Қаралпақтың игроклары бәрі. Өзіміздің игроклар. Өзіміздің жігітлер. Да. Так, бізде бәрі жақсы.
Жак аз ғана типа. Так, жігіттер, 4-ші карта, ақырғы картамыз. Tommy sen de işin pisi de ya, koyacağız. Так, жігіттер, 80-ші урок. КСРД. Тоқсан бес игрокlara Team of Hunters 515 Кэр МДХ МДС Вейс КД Шурать Kings Power 95 Kings Power Акс Стар 13 ВСФ Эдвард Конрад Кланс Кожа Матай XS Инс РК ВС ВИП НКС. Так. Так, бізде ойын басталуына 2 минут. Да, 1 минут. Так, бізде
Онда бізде уақыт болды. 85 югурак. Так, кеттік. Говори, неге. Так, өзіңіз сөйлетіңіз, араласпаймыз. Так, бізде братва, тип-топ, Споджасик, Дико, Дима, Карапатаға, Аумет. Так, 95 игроклар әмде Цеза. Жігіттер, қалайсыздар, брат, бодер берің актив болдың ба? Так, жігіттер, азғана сыйластық болу керек. Чак, сол жетпей тұр саған айтайын болсам. Мұндарда тұрған кәп жоқ. Азғана актив бол. Енді арадамға тиісе берме. Қоймай деңіз. Қалмай егіңіз балаларды. Так, бізде Цеза. Салам алейкум, Байрам Маманазаров. Алейкум ассалам, жігіттер. Баршыға салам алейкум, мен келіп қабатқан. Так, Энкес, Мага, Сак. Оларда подарки игрокlarımız емес. Цеза. Жігіттер, осыдан кейін ойымнан буткемп болу керек. Болмаса, және бір карта болу керек. Цезаны істеп атыпты. Көріп тұрған болу керек қой игрокlarımыз. Ой, Цеза, сен қате әрекет еткен болу. Так, килл ноқталы алды дегенмен де. Ой, қандай ұрады. Атқан оғы бара қояды. Бұларға маған пранк істеп отырды. Жага. Айттым ғой, әркім айтса бармақ. Именно саған айтыстым ғой, сен танысың ғой басқа. Вариант болу да мүмкін емес. 95 Паскич. 95 игроклары. Бір өзі қалыпты бұл жерде. Яркий игрокларына файт. Сак бұл жақта. Ярка алып берімізге әрекет етіміз керек жігіттер. Ярка. Хуамщик. Хамде 95. Да, Юнус Хамде топ-1 бірінші екі чекартамыз алған командаларымыз жігіттер. Специально. Тұр берме. Етижан. Джака. Момента Мари. Драко, бро. Бізде. Джака 95 игрока. Көрткіл планеттар жігіттер 95. Енс игроклары. Аргет. Ездігемен бірге. Фоспатор и Бека Амантай, капитан. Назарбаев. Назарбаев. Баев тезем.
Жетежан қандай әрекет көрдік. Жаңағы салғасын бес жүрді ғой жоғардан тұрып. Енси ұрқылары. Момента Мори. Проғарып тұрмайтын көрік емес. Ал. Голден. Бес. Момента Мори. Қандай движениемен әрекет етуге тайын тұрыпты. Ұрқыларымыз. Лукас. Толтырақуды патышық береді. Бере алады полностью. Лукас. Момента Мори. Лукасым бірге бір шығу жағдайы. Етерек бармасаң ейді бұ. Лукасым бір қандай реакциямен жіктер. Мұнда баясқа ұрып кетті бар. Так, Етежан. Едіге. Лукас. Сен кімді бот деп тұрсың? Так, кімді бот деді? Так, 95 жат. Лукас. Драко. Так, және де. Еқледі файт бар. Сак. Сакта қарап тұрмайды XS игрока. Так, бізде 515 13 фул. Кімден жігіттер топ-1 көріміз мүмкін. Қайсы командадан? ДС Мумбай, Жержлан, 13 Мирон, Хасин, Шхурач, Альфа, Харекең, Артур Бірназаров, Шхурач. Жігіттер, кеттік дальше қолаймыз. Лайкларды басып түсеміз, easy. Тазыдан кегідар жігіттер қолап отырам. Жүйікларымызда NR жасымдақ, бұл NR. Бұл NR дегені жігіттер, Нокус район дегені. Сондай тегі солай. Клан есі, клан, как геройлары жігіттер бұлар. Альфа, Харекең, Жержлан. Бір өзі болса ең қайт отқан жоқ геройкымыз. Әмді ДС Мумбайда бар екен қолдаласы. Еш көрдік әттен. Так. Поддержки бере алды. Альфа Харекең. Да, минус игрокларымыз. Мумбай әмді Жержлан. Жақсы ойнады. Жержлан деген бұл сүдіреушілер түріне кіреді. Так, бля, біз команда бот бір адамды жата алмай тұр болмаса. Үшінақ, да, ничего. Серік Қуанышбаев, сен глав түйгері өмесің ба? Сен таза негін үйрен салмайтқан. Сол жігіттер азелде актив болсаңыздар. Өзіңізді өзіңіз сындырыңыз келмесе, негіңізді өзгертпегеніңіз мақұл. Так. Тоқсан бес игрок Етежан. Әмде Бро Драко. 4 килл. 20 команда 61 игрок қалып отырды ойынымызда қазірде. Так.
Так бізде 95 Етежан. Бірақ мен World of Tanks ойнап отпан. World of Tanks ПК-да ма? Тағы? Онлайн ойнау болады, я? Адаспасам. Ергі Зико 18 команда 58 игрок қазірде қалып отырыпты. Да, ойнап көру керек екен. Қызық болса. Және де бізде Хомщик ВСФ King, да. Дэс Мумбай, командаларымыз азаттарын үйлестіруді. Етежан, не істеп жатырыпты, үйрекіміз жоғарыда, бәрі мақұлда. Ничо. Саке, Хомщик, братва, тип-топ, Джасик. Саке, не істеп отыр бұл жерде, Саке. Кайфқа қазірше, да. Телефонда ма? Қайдам? Қызық. Шығар. Фу, асфальтта не істеп тұрсың сен, Өзі тек сұраш оқиын қолды ғой. Так. Алмайды, баса берін қаралпақ салаға. Да, қаралпақ сала жіктер. Сәлемге баса берін алмайды, рахмет. Самурай PUBG актив зорға. Да, актив жақсы. Қаралпақ групплары біледі. Қай жерде қолдау береді. Осы сенеміз. Тоқсан-бес King. Өсу бар. Дағылесе ереді алып шығамыз жоғарға. Так, Саке. Қазірді свежим ұқсайды. Рұқымызды 95. Ой, Тузхан. Тузхан, King. Едігін өлтіріп қойдың ғой, деп. Так, жіттерімізді. Хасин. Кай. Және де Джасик. ВСФ игрока. Кеттік жіктер қолайымыз игрокларымызды. Жіктерместерге сенемін ғой. Жіктер қаралпақ игроклары. Любой жерде. Бір-бірін қолап кейген ғой. Ой, қаралпақ па деп жіктер, Бір лайк қосайын басып кетіп. Район игрока әмде ВСФ Джасик. Жерден бәрі қаралпақ игроклар. Да, қаралпақ села жіктер. Кеттік. Окей. Тоқсан-бес игроклар жіктер бұл жерде жақсы ойын көрсетіп отыр ғой. Окей. Хасин, King, Шар. Біз білген ойына қайда буткемп король. 995 бар. Әмшет қайыпмыздар. Братва тип-топ. Жақсы ответ қайтар алады. Көреміз қазір. Біз игрокларымызды уже үйреніп шыққанбыз. 95 King Едиконы уже минус қылалды. Ол жақта қарай кезек арата темелге сұруда. Және де вес әмде күнгір кланас. Ол жақта 95 игроклар және Дежан. Ал. Даумы файт Едико. Дима тұрғызолға мүмкіншілік бар.
Қайдан білейін? Джага мен как World of Tanks ойнап көрмедім. Так, бізде. Окей. Хасин. Да, или хатал самой. Так, тикток. Жан жида. Едиго. Дима. Бізде Етежан 95 игрока, бұл жақта да файт. Көрімізді болады. Қарсыластар Инс командасы. Капитан Хоспатыр әмде Қожа Амантай. Да, қалды шартлары. Екеуіне де. Бекдадан Кел. Дегенменен Бро Драко. Өйстер мұн жақта қанса барым түсіп тұрғай файтқа. Без команда 49 игрок. Қазірде. Да, минус. Го, қалпақсала жеттер. Так, бізде Ярка Иско қандай Коряка вис мини қой жестер. Короче Капали Квами Ерпа Неноид Кингс Пауэрлар фол бұл жерде Ярка еуроптарына қарсы жақсы қызықлама өреттер қазір көреміз. Төш келіп қалды 95 сарында. Төш келген уақытта бір-бірін танымайды ма жораларың? Да, мужиклер екен, бір-біріне темейтілік қылмады, не ұнайды. Али Квами Әмде Ерпа Реклама, да? Реклама души. Любой жерде. Қандай миникте. Қандай ату? Кім солай аталады жігіттері миникте. Квами. Ой, Ерпода. Ерпа и Ярка. Да, командалықтары келді. 2-3 дегенмен Квами қарап беріп отырыпты арт жағында. Кингс Пауэрлар әмде Ярка. Квами Иско. Хэнза. Так, жігіттеріміз Kings Power Winner шекенден осы жердегі файтлар үшін тоқтасу үшін
РК юрлар жолда. Алдың ойымда топани алған юрларымыз. Да, тема в хантер юрларынан файт. Тентак, Алихам, Заксой, Цеза. Тут Цеза. Вон, ищи юрларына қарсы. Тема в хантерс. Фу, екі командамызда. Дегенмен бұл жақта Жержлан, Мумбай. Да, оған адам жақын емес. Тема Фантас юрлары 13 юрларына қарсы. Қалай әрекеттілері сөйтіп. Тентак. Бар жерде тұрмайтын юрларымыздың бірі. 13 юрларын подарок емес, білесіздер. Мерзи, Кензо, Симпл. Және де Симпл. Фу, граната кіріп келуде. Тентак. Цеза, Заксой, Амделихам. Вообще далеко жатты. Симпл. Нок болуда. Кензо. Цеза қарап беріп атыпты. Кавер, екі нок. Қандай ойын. Дегенмен де Жержлан кеп қалды. Бұл жақта. Басқа команда қосылып кетті. 2. 10 юрларына 2 минус. Күштілер тең астында. Так, Мумбай. Даярлес класс игрока Жержланда 7 килл. Цезада 1 килл, Хамда 1 килл. Тема Хантерс фул дегенмен 2 игрок басқа жақта. Ал, Цезаның ротация. Бізде ротация белгісіріп атырыпты. Және де Жержлан, Мумбай, Симпл, Мерси, және де Хасин. Ал бұл низатлармен бәнд. Кингс Пауэрікларын алумен бәнд. Дях. Да. Дивизия как киберспортсмен. Кеттік дальше қолап кетеміз жігітларымызда. Өзіміздің ағамыз ойнамас ертеңді. Ертең өздеріміз қолайды бұл жігітларымыз. Қарпақсала жігіттер. Жага, лучше. Кетті қарпақсала жігіттер қолап кетеміз жігітларымызда. Құрып отырмаймыз. Мерси, Симпл. ДС басқа жақта, Тема Фантас басқа жақта, 13 басқа жақта, және де. Енді даунлы файттық Қарақалпақ командасынан көреміз файт. 95 сыла. Көреміз, Black Wild PUBG. Көреміз жігіттер. Го, 200 лайк қылыптасақ, изи ғой жігіттер. Буткемп ойнаймыз дальше. Қолап отырсаңыздар. Мурат, Гар. Болмаса дедім. Архайн, рахмет деп. Біз тайын ектолға болмаса. Дальше Прак дауметсін десеңіздер жігіттер. Салай қосып және бір ойын Прак болады. Қалесеңіздер. Альфа. Қожа Монтай. Және Экзет Томи оқылды. Томи. Хомчик минус қазір. Қожа Монтай. Даунлы файтлар көратпасы киллерін ала ма? Да, өтіп кетті. Киллерін ала алады. Инс. Жерлан. Киллерін алып атыпты. Цезамды Заксой. Жақсы толқынасы. Так, күштер тең. 2-2. Бұл жерде.
Меніңше ротация емелге сұрау негізі қате. Жігітлер. Да, аз ғана қалды. Бұл тактик. Движение да. Ой, енді кетсе болды ғой. Сөзі. Так, бізде 95 игрушаларынан Хасин. 95 көреміз. Не, 95 жігіттер. Хасин, Кей, Кинг. Так, Мерси бұл жақта. Мумбойдан. Да, 13 игрушалары минус қазірде. Заксой. Цеаза. Дуо. Күшілер тең астында. Қазірде 2-2. Так, жер жыланына қалай көрініп тұрды? Да, уже. Мумбай. Заксой. Цеза. Нәрі көрікі Жасырбек. Ұқысы район. Шитар кеттік, лайк басып отырамыз, қоллап отырамыз, ұмытпаймыз. Кунград клан Сиразиков террор. Зера. Старт. Фликс. Террор. Еще террор бар. Да, минус уже. Геркуларымыз. Стар командасы қазірде ойын осы жерде тоқтатуға мәжбүр болды. Кинг. Кәмде Кей. Киллер саны команда есебімен 10. Емес, 7 килл. Жасай күтедік. Мен бұл жақта десе 10 болады. X-Power. 95 еклера қарсы. Мумбай. Жерлан. Амде ойыншы группа Миррон. Киллер санынан Жерлан 9 килл тасырып алды. Команда сабында 11 килл. Біздер қосылсақ бола ма? Беруіндамыз. Болды, беруінде PUBG. Ой, келе беріңдер жігіттер. Бәрі Қарақстан ғой. Басқа елден болсаңыздар да болады, келіп ойнай берсеңіздер. Көрейік қане. Берудің балалары қалай екен. Біздің ойымызша Берунидан енді сіздер бастап беріп келіңдер араласыңдар. Мумбай. Да, сеза қашан минус болып жүрсің. Қаракезек. Код қайырға тастанады. Қазір осы ойын таусылады, одан кейін тастанады. Мүмкін жігіттеріміз актив болса, қазір актив көтерсек Телеграм каналым Короче, жігіттер бірінші осы жерге тастанады. Телеграм группа, телеграм каналымызға подписаться басып бағызы боп, үйдің шақырсам беріне PUBG. Да. Күнде келіп араласып ойнай бересіздер. Мумбай. Жойт болма. Киберспорт Пакистан. Телеграм каналының группамыз. Жассан шығады. Бұл жақта рекомендация шығуыз үшін YouTube каналымыз. Да. Минус. Әттең. 14 килл. 10 киломен Жерлан минус. Да, бұл жақта Заксой, көріп Азико. Азико да оғада килларды шомыл болған көрдік алдың ойынымызда. Заксой. Сапар.
Ласки, Тони, Ашер, Сапар, Карлбахлар. Ласки таза команда. Дегенмен класса 0. И силада. Инс командасы. Бека, капитан Поспат Рамонте. Как его жильцер? Ничего не дам. Ничего не дам. Кто поднял ту команду? Алажини Аллама. Инс командасы. И бұл жақта тема фантез игроклары. Кто поднял шанс Барфул. 3 команда 7 игрок картамызда. Ласки, тема фантез, hamda Инс командалары картамызда. Да. 2-3 игрок команда, hamda 1 соло. Приз бар ма? Приз жоқ, бермей PUBG. Приз жоқ, дегенмен жақындарда фул қоямыз. Бағаласы. Сапар Қарақалпақ. Ласки Томи, Ласки Ачер. Үш команда. Да, Саксой. Да, Сапар Қарақалпақ. Хемет прицел пройду. Да, 2-3 жағдай. Бека. Спонсор өзім боламын. Аға. Сөйтіп. Басқа. Бека. Сөйтіп тағы басқа неға бар беріне. Жігіттерімізде 2 килл, 8 килл жасаумен. Қазірде 3-ке 1 жағдай. Бека бір өзі картамызда қалып отырыпты. Да, Қарақалпақ села жігіттер. Кеттік, Бека не істелады. Ласки командасы, и болмаса, Инс командасы, қайсы бірі? Айде, қане. Бірақ қолдарына келеді жігіттеріміздің. Бірден емес. Бека. Әй, беріне бар жоқ қоспыр. Бастаптай. Сені алдыңғыларым келген. Сөйіп тұрып ана слотқа ақша жинаймыз дейсің ғой, ә? Бар бастыға тұрма. Ешқашан Қарақалпақ игрокларына слот үшін ақша сұрамаймын. Так, бізде. Ласки 3 килл. Так, топ-1 Ласки. Жігіттер, таза команда кеп бірінші орнап кетті ғой. Қайда қарап жүр. Игрокларымыз. Инс командасы 8 килл, екінші орында. Бірінші орнам. Бірінші картам, екінші картада топ-1 команда. Айди. 10 игрок мирон. Что там? Айди, қақындасынлар. Жігіттер актив бол дерек. Актив болайық, жігіттер. Қайсы, нәзет ойнаймыз? Практистер. Прак вообще так. Так, бізде
Ой, басты ауыртпа беру не. Сені алдыңғыларың келген. Сен ойлап тұрған затыңа менің басым жетпейді деп ойлайсың ба? Ай, сен аны қатырасың. Тема фантастик игрока, тентака заксы өлікам, хамды цеза. Киллар саны 7 килл, 3-ші орында. Жігіттер кеттік, изи, 180 лайк қылыптасек. Сразу ID парадаса берем жігіттер. 180 демеймін, 175 жігіттер кеттік. 175. Тезірек басайық. 175 лайк, изи ғой жігіттер, өзіміздің игроклар. Елі көтереміз, басқа да контент-мекерлер қосылады елі. Азғана қалып тұрыпты. 175 лайк дейміз, жігіттер 9 лайк, сразу ID парадаса берем жігіттер. Бәрістер қолдансын келеді. Оңырат клан игроклары қазірде жақсы нәтижелер көрсетіп атыпты, өсі бар. Террор молодец. Капитан Чарсын, Азико, террор, Суве Кинг, Зеро, как? Киллар саны 8 килл. Қоңырат кланс, қоңыратта Тиса, 13 миллион, Жержлан, ДС, Мумбай. Да, Жержлан. Зонда қалып кеттіңдер ғой. Жақсы кетірбеңіз. Так, 14 килл. 5-ші орында. НР Жасурбек, қарай кесек 0, Саке. Так, 4 килл команда есабында Kings Power. 6 килл, Ерпа, Квами, Али, Неноид, как 6 килл. Және де 95 командасы 8-ші орында. 7 килл, Кейден 5 килл, Хасен 2 килл. Келесі Стар, Акс, Lost Evil, Каплан, как 0 килл. 9-ші орында. 13 игроклары 10-ші орында. Simple, Kenzo, Mercy, және де Simple 0 килл. Жігіттеріне 13, не өкітті? 13. Кер, Мурат, Альфа, Хомщик, Томми, как 4 килл. 11-ші орында. Бұларда топовый. Килларды өтіпті сәтін өктарымызға. Мәңгі адамларын пұлы керек мәс дейді. Да. Басқа неге кеп тұрсың сен? Қош. Өзіңе енді ақылы соғымаш. Енді басайын деп тұрған ғой, кітті не қылып жіберсем. Бируни. Айслерам, Джессика, Дима, Едико, 95 игрока, брат Фатип топ, как 2 килл. Ерка, Иско, Энигма, Ринат, Канза Султан 0. ВС игроклары 2 килл. Итачи Жандамадан VIP игроклар хейт. Да, VIP-то как қазірді. Перерив немше. Да, буткемпа житер. Неме? Буткемп или Ярангел. Житер. Буткемп 175 лайк. Ярангел 180 лайк житер кеттік. Қалай? Өзіміздің игроклар жігіттер кеттік, шаршамай, до конца шарқаймыз, до конца ойнаймыз жігіттер. Бәрі қолымыздан келеді жігіттер. Болмаса буткемп. Жіберек жігіттер, өзімізден қолдап, өзіміздің игрокларымызды қолайық. Ақырына шеген барамыз. Бұл жақта еркі игроклары 16-ші орында келсіз, Айназар, не өп кетті? Алдың ойында Еркадан топ 1 көрбек. Қазірде 16-ші орында келсіз салып кеткен. Да, қиын топ 1 алу. 515. Blackstar, Педри, Электроника, Страх, Серик. Және де Хан, Кады, Гаго, Хомщик, 1 килл. Хомщигам қайтқан сәл. Энкес, Иксес, Сак, 1 килл. Эдвард, Леон, 0. Шкрат, Артур Пуназар, Факракен, Инс командасы. Топ 1 көрбек, қажықтыр Инстен. 2 карта бойы. Қазір жеме 2-ші орында 2 килмен. Да, қиын. Топ фало. 95, 25-ші орында жігіттер қолап отқанлар. Ақырына шеген қолап көрген қоларымызды. Албойк, Разим, Макс, YouTube 24-те. Кысы Макс 23-те. Мерқатпенен. Жержлан, ең көп килл қылған игрок 10 килл. Есабыменен Неноид, Kings Power игрок ең жақсы игрок. Ең ақыры килл есі сапар қара қолпақ.
Жігіттер, кеттік. Поименно қазір 175 лайк. Жігіттер, қолап, өзіміздің игрухлар қолау үшін қой жігіттер. Болмаса ұйықлай берек. Да, демаламыз ба жігіттер. Движена жоқ қой. Қолау жоқ қой жігіттер, кеттік Қарақалпақ селы. Болмаса ұйықлаймыз. Так, жігіттер, 175 лайк болмаса ешқандай программа болмайды жігіттер. Қолау жоқ, әрекет жоқ, тоқтап қалдық игрухларымызды. Жігітлер. Конфигурировано. Управление аккаунтом Google. Профил надо Жігіттер, 175 лайк болса ешқандай программа. Буткемпан болмайды ешқандай жігіттер. Қолап кетейік өзіміз игрухларымыз. Қолап берің, ешқандай қолап бере алмаймын. Жаға еле саған бар қолау үшін. Қазір сен қоласам, қолауыңнан өсуің тез болады. Қолауыңнан тез болады, одан да тез болады жаға. Болмайды олай. Актив бол. Ботқа
Жігіттер кеттік, 4 лайк изи. 175 лайк болады, уже буткемп бастады. Изи, жігіттер. Дальше буткемп басып кетеміз. Буткемпке қалай жігіттер, қалай желание буткемпке. 175 лайк ей болды. Олар шаршады. 175 лайк қыламыз. Буткемпке жігіттер дальше басамыз. Сенатор келді, иә? Сенатор келді ғой. Буткемп жігіттер кеттік. Шықты ма? 4 лайк.
Okay. Okay. Ya жігіттер, да, ұйықтап Ну, қалмаң, өзіңді зачем емдейсің қалмаң, ба? ұйықтап қалмаң, жігіттер. Бар еле файт. Буткемп. Аз ғана перерыв қалдық. Так, жігіттер. Так, жігіттер, уже азыр ID парольда салынады. Қалайсыздар? Кеттік пе? Да. Ақырына шеген тұрғаларға жігіттер бәршіңізге рахмет. Кеттік. Bootcamp, ID пароль сіздерге. Бір жүз 16-02-12. Кеттік, міне ID пароль. Кеттік, go. Бірақ емес, bootcamp. Жігіттер, кеттік бізге. Именно bootcamp'те 2 коробка сиамонин ұстап. Так, жігіттеріміз барлығы дайын. Зе. Жігіттер, bootcamp'қа реакция шоу. Кеттік пе?
Так. Едіге, Варсмакер, Қаракесек, Аура, Нала, Бро, Драко, Легенда, Хомчик, Мирхат, Азико, Суве Кинг, Террор, 95 сиргулгара, Моментамор, Инс, Ханза, Атикроп, NFC Хоспатыр. Да, Инс игрокі швейцар қазірді тегілерін өз өтігі жақын. Да, топовый командаларымыз жетілісіп кетірді, көз тимесін. Так, бізде игрокларымыз. Жігіттер, кеттік пе? Бізде уақыт 2 минут. Да, Карл Буткемп келді. 95 игрокі ойне. Так, 26 игрок бізде. Жігіттер сола қалса болмай қалады ғой. Жиырма 29 игрок соң өзінде. Уақыт басыланды, уақыт болды, кіру керек. Да,
Так, бізде уже ойын осыланды. Бәршеге үмет жігітлер, қызлар. Так, бізде буткемп келіскенімізде. Так, кім бірінші түсе алады? Бұл жерде 17 команда бізде. Так. Адик гоп ютубай ма? Атик, ничо. Бізде геройларымыз, әмде көреміз кім қаяқта. Так, FS. Так, Мирон. Легендада. Да, IP легенда. Легенда екенсіз осында. Дальше файт. Іздейміз жігітлерімізді. Қақта файт. Так, бізде. Сазико, Мура, Террор, Абдусалам, Вайня, Король Буткемп. Әзірді әрекетін бастады. Бірінші мәрте чемпион WBC. Короче, нала. Ё-моё. Дақылдайсыз жоқ. Ескестірейсіз жоқ. Қашуда игрокымыз едіге. Варсмакер. Едіге. Так, Альхам. Қара кесек. Ой, чесірі. Атингроп, YouTube. Так. Капитан Инс. Голден. Біргілте Инс. Голденде 2 килл. Зипа. Так. Қомшиклер кіруде және де. Вайне. Килдерін алды. Өзіне керек. Так, едіге. Кімде? Инс, игрока капитан. Жақсы тандем. Олардан да. Клан самбе игрока. Террор, Суве, Кинг минус. Едіге. 7 команда 11 игрок. Көрініп тұрыпта. Қолдан. Игрокымызды команда шоу. Мирхач. Едігеден келесі Киллер. Вайне. Да, едігеден минус уже Хомчиктен. Біз игрока Вайне. Да, өзін-өзі жарып алды, Вайне. Король деген сайын Вайне неғып қойдың? Так. Варсмакер. Өлхам. Жігіттер, ези. 180 лайк болса сразу зватып кетеді кейінгісі. Жігіттер кеттік. Қызықлы болып отырды файтарымыз. Өлхам, Варсмакер. Движение қараң. Инс капитан. Голен. 4 команда деген менен. Қомшик, олай болмайды ғой, чувствую, Қомшик. Еще сен эмуляторсың ғой. Балар өйтіп қинамаса шеттендір. Қомшик. Еще сен қойғандайчы. Варсмакер. Граната. Движение болды жігіттеріміздің. Голен. Бізде. Өлхам. Инс, Голден. 4 килл. Капитанды тұрғызуға әрекет. Қомшик кіріп келді. ДВС болды. Жаман бұл игрокымыз. Абайлау керек жігіттер. Да, жігіттер, серьезно айтамын. 180 лайк болса сразу ол күттірмей бастап жібереміз.
3 команда игрок. Жаман дедім ғой жігіттер, сіздерге бұл игрок емес. Комщиктен екеу бұл жерде. Қандай движение. Киллар саны 3, командасы санында 4. Бар Смокер, Ілхам 2-2. Бұларда да 4. Бар Смокер Хамде, Ілхам, Тема Фантаси группары. Так, бізде. Так, дальше. Ойна интернет кетіп қалды. Ықылас Аманматов. Да, интернет кетіп қалды. Білдік. Болмаса жару ниет жоқ қой өзін. Еще буткемптің ортасында. Так. Бар Смокер, Ілхам, жігіттер. Файт көру керек. Кейінгі ойынды баслау керек. И біздерді жігіттер қолдау керек еруқларымызды бір дальше. 180 лайк болса жігіттер, и сразу келесі буткемп сразу басталады. Көп күттірмейміз игрокларымызды. Да, комщик. Көрдік. Бізде 48 пик. Сіздерде қанша жігіттер пик? Да, Смокер. Комщиктен оқылуда. Комщик бір өзі. 1-2. Көзін көрсетуге болады. Комщик. Хамде Тема Фантаси бұлары бұлар. Смокер хамде. Ілхам. Бірге екі. Басқа игрокларымызды сабырсыздықпен күтуде. Комщик. Нок. Да, минус. Тема Фантаси игроклары. Топ қазірді. Ілхам. Бар Смокер. Киллар саны бойынша 6. Топ 1. Комщиклер. Киллар саны бойынша 4 килл. Топ 2. Бұлар Енс командасы. Капитан өмірге. Так, Голден 4 килл командасында 4 килл. 3-ші орында. Атик игрок YouTube. Да, бұл қандай етмек болсайды. Әлде Енс игрокқа қоспатыр. 2 килл командасы абында 95 ойны. 2 килл. Инспек әмде. Қарапайым қарек игрок 3 килл. Бұлардан FS игрокқа шақа әмде Мерхат 1 килл. 7-ші орында. 8-ші орында Конрад Кланс игроклары. Террор Сува Кинг 2 килл. Конрад Кланс Азико Мура 2 килл командасы абында. Ледицеза Қаракесек 0. 11-ші орында Нала Аура 0 килл. 12-ші орында Абдусалам 0. Жеке қалған бәрі 0 килл. Бұрро Драко IP Легенда 0. Вип Айде 0. Мирон 0. Ханзо 0. 95 Етежан 0. Моментамори 0.
Так, жігіттерімізден келесі ойын көреміз бе? Дивизия жоқ қой жігіттер, сұраныс болмаса как болмайды. Wars Smoker. Ең көп килл қылған игрок 4 килл, ең жақсы игрок Golden. Ең ақыры киллді алған игрок Wars Smoker. Так, жігіттер, уже ID пароль келеді қазір. Реклама қойып берейін ба? Қатырады олар. Ассалаумалейкум, брат. Сенің кланыңа қосыла алмай жатырман ғой. Запрос тастап қойпан. Анвар Мадияров. Мен қарамаппын. Қазір шақырамыз. 126 47 25. Жігіттер. Кеттік. Қазір қабылдаймыз жігіттер. Міне. Кеттік 1К, давай. Да, араластық. Сендер.
нонайм өзіңе бұлай ойнайсың ба, ұлыма ойнаған көрмет қыбыратты. Сілерге подарка қойпан ғой. Сілерге подарка жетер. Сауға. Еле бар бізге ойнауға. Имана сілер ойнаң. Сіздер кайфет ойнап қалың жетер. Мен ойнауын качайына кіріп кетсем, как ойынды мен бұл жақтан басылап кетсем, сілерді кім алып береді жігіттер? Да, сілердің ойланысы кім алып шығарып береді? Әркімнің әзірше өзінің жолымен кетсін. Сіздердің ойланысы алып берейік. Еледі өздерімізден ойынымыз алып беруге елеу алдымызда бар. Қанша уақытлар бар елі. Салам, брат, Юлка бар ма? Юлка, кім ой Юлка? Салам, Дулат Қуанышбаев. Брат, подка, да. Бірге ойнасақ бола ма? Дулат Қуанышбаев, да, қалесе, түрізі тастап қой беріңіз жеттер. Ойнаймыз бірге. Юлканы. Енді кім? Сұрып атсың сен. Будка десеш? Будкем. Мұнда ғой будкем. Сен өзің тұрып атсың ғой меқта, жазып көппіз ғой меқта. Міне, деп көрір. Нөл бір онда бастайтын болды жігіттер. 21 юрок. Қазірде. Да, контент мекерлеріміз бар бұл жерде. Брат, азыр кірем 902 мегабайтта. 902 меседі ғой. Так, бір минут уақыт бар, сен білмейсің сияқтылысың. Кіршіш енді аштым дей бермей. Так, бізде буткемп басады жетер. Бірді 8 мегабайт. Да. Менде 12,5 мегабайт кетеді жігіттер.
Так, бізде. Все, господар. Что там? Жазат. Любой адам қоса ала ма? Да, любой адам қазірде өзімізде ойнап отырыпты. Келесілер ойнай бересіздер жігітлер. Актив боласыздар. Тағыларымыздан айтпасыздар. Так, бізде. Все, господар. Көреміз қазірде. Алып береміз барлығын. Шағзат, келдім бе? Цеза. Чё там, Цеза? Аура, Макака, Едіге, Лавлибой, Жасырбек, Нала. Да, қыз бала игрокlarımızda бар жігіттер. Варсмакер, Алихам. Қазір топ айналған игрокlarımыз Леди, Цеза, Хомчик, Али, Нинджа, Хомчик, қарапайым қарек игрока, Нинджа, Лайх, Абдусалам, Мазико. Инец игроклары Голден, Капитан, Ханзо. План игрока Террор, Субвекинг, Каплан. Атип Краб, YouTube, Андер Қоспаттар. Одан кейін және болама. Да, сілер сорасаңыздар, сілер қолап отсаңыздар, дәлше басамыз. Так, қолап отсаңыздар жігіттер, әбірше. Именно, мен ұйқылаймын деп отқан жігіттер негізі. Біз ұйқылаймыз деп отпыз. Дегенмен 190 лайк болмаса, дәлше давам етеміз. Фоллау керек қой игрокlarımızda болмаса керек бар. Қардан қорға ақсет болу керек қой, игрокlarımızды көрсетуіміз керек қой. Так, Нала, Жасырбек, жатсыңдар. Бай. Так, бізде Қоспатар, Макакадан кел. Клан игрока Террор, Субвекинг. Да, ног. Нинджа не стёт, так, Хомчик. Али. Леди Цеза. Да. Ladies gentlemen. Али. Дедли сквадс игрока. Да, кто-то. Дегенмен өзімді флаш атыспын. Ойылай. Варсмакер. Топ поднялған игрокlarımız әмде. Да, король буткеп. Ойне. План игрока 95. План игрока Нала. Жасырбек. Макака. YouTube Цеза. Әзірде бір өз қалды. Дегенмен 2 кило әзірде. Бұл да талабан бола алады. Что там, ойне? Қойып тұрма. Кеттік Цеза, сен сөйде тұр, мен не тұрам. Ей, бекесі. Так, жектеріміздің келесі файт. Посмотрим. Леди Цеза. Так, Леди Цеза. Цезаны отырып қойды. Каплан, сен не жүрсің? Бұлтқа іліп қалдың ба? Несі жоқ қой? Каплан енді түсіп кеткен қараң жетер. Жетер ғой мынау. Нала. Так, және де. Едіге. Хомчик. Да, бүгінгі кел. Бірінші ойыным, екінші ойында. Екінші әм үшінші ойын ба? Қандай еді жігіттер? Так, келларда. Өлтіріп тастаған еңкілеріміз ғой. Бүгін именно. Так, бірінші ойында еді. Екі ойда кел. Кел еді. Хомчик. Али. Голден. Ханзо. Эксклюзив. Аура. Қайсы игрокlarımız жақын. Уайне. Қалай болса солай көретін игрокымыз. Ханзо. Неде минус. Каплан. Нала. Да, килл алып отыр ба? Дегенмен де жақсы игрок екен. Голден. Лавлибой. Әзірде алды.
Және де XS Lovely Boy. Аура бұл жақта. Қаш. Так. Эксклюзив макагада 3 килл. Вообще аура. Дивизион так вообще монстр ғой. Аура. Амде нала. Бір зат біліп қойды. Нала. Тадан. Так. Каплан не істеватсың. Хомщик, Вайня. Қаш, олай болмайды. Так, аура. Вайня. 2 килл. Қазірде ең көп қылған игрок Хомщик 3 килл. Хамде эксклюзив игрок Макака 3 килл. Жігіттер, қалай желание кейінгі ойынға жігіттер? Кеттік, 190 лайк болады, кейінгі ойын сразу болады. Болмаса, ұйқылаймыз жігіттер. Вайня. Так, аура жақсы ойнады. Нала. Жігіттер бүгін қыз болам жақсы ойнап тұр ғой. Так, келесі файт. Капан. Хомщик. Без команда 6 игрок. Каплан төменге түсті. Қаш, Каплан, қаш. Оражек деп жазылған, Енді бияқылма оражек емес, буткемп. Макака. Бізде без команда 6 игрок. Каплан. Қандай дивизияны Капланнан. Так. Да, Каплан, ау так қорқыншылы игрок екенсің ғой сен. Жүре бер сен М16-мен. М16-мен жүре бер, Каплан. Нала. Хомщик шетте. Хомщик болмайды ғой ол, Хомщик. Нала. Вис, Каплан. Жігітлер, содан кейін қалесеңіздер болады. Ол сіздер қолдауларыңызға байланысты. Сразу 190 лайк болып тұрсақ. Так, біз тайын. Да, өзіміз қолдайық, жігіттер. Кеттік, қайттан болсын. Да, жігіттер, қайттан болсын. Именно сіздер сораныз болса болады. Lovely Boy. Да, ойынларыңыз ашылады ғой сондай жерде. Көз көреді. Техникаңыз өседі. Практаямда үстінде ойнайсыздар, жігіттер. Тез файт болсақ. Именно Нала мен Капланның файт қызық болып тұр. Хомщик сен шетте жүр. Бармай етсің ғой. Соншадан бетілеріңізге қаратып отырғыза алмаймыз. 190 лайк болса жігіттер болады, и болмаса сұйқылаймыз жігіттер. Кеттік. Қой дивизияны. Капланмен Налада әрекет болып тұр. Сол екі көргінің топтан соң тұтпас. Хомщик. Да.
болмайды ол қомшик ол бір жерде отырып алып. Каплан не істейді. Кеттік жігіттер, 190 лайк болады и сразу жігіттер кейінгі ойын. Қалайсыздар? Қалай желание жігіттер, 190 лайкқа. 5 лайк қой жігіттер, 5 лайк. Кеттік easy. Бір кірдім, ақыры кірдім да, кіре бер. Сір ашылсын, сіліп ойнасын деп ашылып тұрыпты ғой. Давай. Ой, буткемп тегілер, ей. Буткемп деп, ә? Қомшик. Саған сенім жоқ қой, қомшик. Не, қимылдамайсың, қомшик. Бірге бір. Жігіттер кеттік, 4 лайк, easy. Қоламыздан келеді. Сразу буткемп ізі ойын болады. Реакция жоқ. Жігіттер кеттік, 190 лайк, easy, 3 лайк қалды, келесі буткемп болады. Кеттік қолайық. Так, жігіттер, одан кейін бізде ең арзан 100 сервис бар. Ең арзан 100 сервис. Так, ей. Кеттік, Каплан. Қойдыңлар, қойшы Каплан, қойшы. Кім Каплан деп, Капланға мужик, рахмет. Просто так, қомшик. Қомшикте оригинал емес қысайды. Да, жүре береді. Көрдік. Көрдік қой. Гома.
жігіттер, го. Го, жігіттер, 2 лайк, easy. Стрим снайпер істеп отыр, о, аналар негізі. Ой, стрим снайпер болғанда біздер боткемп үшін кездік қой. Okay. Ya keşke koydum автомат. Едіге. Жүйет бұл. Жігіттер, кеттік. 190 лайк қылып жіберейік, 188 болып тұрыпты. Да, өзіңіздің қолыңызда жігіттер, қызғанатын өтетін болсаңыз, лайклардың бәрін алып тастаң. Бізге именно лайк үшін қылып жатқан жоқ, болса именно қарпа группларын қолдау үшін жігіттер. Өзімізде групплар шықсын. Деп, жігіттер. Оны қате түсініңіздер, жігіттер. Так, бізде. Бір 37. Так, бізде. Жігіттер, именно сіздерге техничный айттым. Да, өтіп кеткен жоқ. 37, 70 қырайка. Кет, го. Да, жігіттер, именно следующий ой бар. Про bootcamp.
ент кіре берсін. Енді шоқа өзіміздің бала ғой, қарабақ. Да, шоқа қарабақ қой, шоқа деп қойды қараң жеш. Так, жігіттер. Шымбай, Алико, Голден, Лусер, Шоха, Хасин, Ваня, Хомщик, Лавлибой, Оталғат, Сантуш, Қосбатар. Так, жігіттер, бізде уақыт болды.
Go жігіттер, Каплан. Да, Рома деп. Акс Рома болды. Акс Каплан қылшы сен. Бәрібір Акс Рома бәрібір екен ғой. Аха. Уже. Мен ютубқа жағады қойман. Да. Болды. Өзіңіз білесіздер жігіттер, Хускар. Так. Жақсы да. Хасен 95 игрока. Вайня минус. Да, Шоха. Оны басына жәрдем бере алмайды аттең. Оны үшін буткемпті жауып шығу керек. Ортадан айырып шығу керек бұл игрок емес. Киллден алды XS Lovely Boy. Хомшикпен командалас қазірде. Инсі голден. Алико. Ол 9 команда 13 игрок. Бұл жерде көріп тұтпасам 5 игроктың командасы жоқ. Ханзо. Голен. Фосфатар. NFC. Низ Голден. Так, Инс игрока қазірден нок. Да, өзің жұрасы. Ой дейді. Ничего. Аксалико. Акалико. Мен ютуб жағады қойма. Мені көрмей кеттім. Да, көрдім. Комчик, XS Lovely Boy. 4 командалы игрок қалды картамызда. Бізде. Акалико. Азға жетпеді. 3 команда. 5 игрок. Қақты сонда игроктарымыз. Ой, Хомчик қайда қаңғырып жүресің сен? Хомчик Оу да бар. Lovely Boy да бар. Хоспатар. Тек YouTube. Аха, Инс игроклары. Кімде? XS Lovely Boy. Дай, казак деген. Дулат, Қуанышбаев. Болды. Алып қоямыз. Дай казак ба? Аха, Дулат Қуанышбаев. Bizde.
Рахмет стримге сәттілік. Ындыше. Хомчик. Екі команда игрок. Жігіттер, жетеді иә мына жердегі файт. Біздер келесі файтта, келесі өткен ойнайық па? Шығып кетеміз. Дегенмен Хомчик. Қаша бермей, ойна бар. Көрек, орағым кірді ғой, бұл игрокымыз. Жас игрокымыз құсайды. Давай дальше. Давай Хомчик топ дейміз, жігіттер. Жас игрокымыз құсайды. Так. Го, Хомчик. Так, минус. Жігіттер, не дедім сіздерге, не дедім? Мен білемен ғой бұны. Міне ғой топа дейін. Сіздер менсінбейсіздер. Анау қаңғырып кетті, бармайды, анау мына. Как міне ғой топа дейін? Міне ғой қандай топа дейін керек сіздерге? Лавли бой, не істеп қойдың? Игрокі Хомчиктің оригиналда как минус болып қалды. Сіздер көрдіңдер ме? Так, топ. Хомчик топ, короче. Хомчик 1 топ, номер 1. Инс Голден, 1 килл. Адик топ, міне все қоспатыр. 2 килл есабымен как 3-ші орында. Акалико 2 килл 4-ші орында. Қарапайым қарекен игрокі Сантош 5-ші орында 0 килл. Хамза Софтвер, Каплан. Так, Хамзода 2 килл. Шымбайда 0 килл. Талғатта 0. Хусерда 0. Шоқада 0. 95 Хасинам, 95 Войне, как әзірде 10 орында жүріп Хасинам 1 килл. Адай Казак, Энерджа Сурбек. 9 районда 0 килл бұларда 11-ші орында әттең. Коншпайбда зор өзі файтты әр жіберді. Ең көп килл қылған игрок XS Lovely Boy 5 килл. NFC қоспатыр. Ең жақсы игрок Хомчик көрдік. Ең ақырғы килл есі топқа дейін. Және басақты Дулат Коншпайб. Че там? Үйкін кеп па? Так, жігіттер, қалай қарайсыздар? Қалай, дивизион, қалай? Ойнымыз ба? Лавли, ой. Да, өздеріңізді айырың алыңдар ма? Лавли бой. Давай, жігіттер, изи, визуал жеткізіп. Әйек, семейкен білмей қалмын. Әйек.
Go жігіттер 200 лайк. Go кеттік. Реакция көрсетіп түсек. Дивизияны көрсетек.
Evet. Так, жігіттер, баршаға рахмет, қош болыңдар. Баршаға дүйше рахмет. Так. Так, жігіттер. 200-ге бармайтын жара. Мүмкін барар. Так. Так. Жігіттер жатайық, дүйше жігіттер баршаңызға рахмет. Құжатларым түсіп жатырым. Осыларымда. Хусер, разгодь про Хусер. Hello. Всем открылся.
Ладно. Так.